Атқан таңға куә ағайынға ассалаумағалейкум. Эфирде жаңа күн бағдарламасы. Алдымен аңдатпаға назар аударайық. Алматыда Шығыс базары атты тоқыма өнерінің халықаралық фестивалі өтті. Шығыстың тылсым сырынан сыр шертетін көрмеде Орта Азиядан бөлек Ұлыбритания, Словакия, Германия смерлерінің бірегей авторлық жұмыстары ұсынылды. Толығырақ сәлден кейінмен Айкер Маман баяндайым. Тарихи материалдар мен анықтамаларды мұрағаттан қалай алуға болады? Егер жеке тұлға өзі архивке келетін болса, бізде мынау бірінші қабатта жаңағы қабылдау бөлмесі бар. Осы қабылдау бөлмесі арқылы біз справочный стол дейміз, жаңа анықтама үстелі осы жерге келіп сұраныстарға тапсырып бере алады. Толығырақ бірер минуттан соң тарқатып айтамыз. Арнамыздан ажырамаңыз. Сіз ненің ұят екенін немен өлшейсіз? Қоғам пікірімен, санамен, әлде жүрекпен бе? Жауаптар сан түрлі болуы мүмкін. Ал ұят қойылымын тамашалаған көрермен пікірі қандай болмақ? Оны сәлден кейін білетін боламыз. Ерте тұрған еркектің ырысы артық. Ерте тұрған әйелдің бірі сартық. Олай болса, ерте тұрып бой сергітетін жаттығулар жасауда ұмытпайық. Сәлем, достар! Жаңа күн бағдарламасында таңғы жаттығу айдары. Сіздермен бірге алдағы бірнеше минутта болатын мен Інжу, Динара және Жадрам. Бізбен бірге таңғы жаттығуды бастаңыздар. Иықтарыңыз тіпті кешімізді өзімізге тартамыз. Иықтың бойы мен аяқ бүгін бізде би элементтерінен тұратын аэробика. Кеттік! Сонымен оң аяқты оңға қарай сермеп, аяқты артқа қоямыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Қолды қосайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Енді сәл секіреміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Соңғы төртеу жасайық. 4, 3, 2. Тағы да 8 жасайықшы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бәрекелді. Бұл бірінші жаттығу, екінші жаттығу. Түк қиындық жоқ. Кеңінен аяқты жартылай отырдық. Барлық салмақ аяқтың бұл шекілдеріне түсіп тұрғанда, біз жоғарғы жақпен сәл-сәл бүгілуді орындаймыз. Сонымен бұл бел омыртқаға өте жағымды, әрине және іштің барлық бұлшық еттеріне. Оңға солға сермейміз. Бәрекелді, тағы да 4, 3, 2, соңғы 4, 4, 3, 2. Тамаша, бұл екінші жаттығу болатын. Алда үшінші жаттығу. Достар, дайын болсаңыздар, үшінші жаттығуды бастаймыз. Алға қарай бір аяқты қоямыз. Содан кейін екінші аяқты және артқа қарай қайтап келеміз. 3, 4, кет бірге. 1, 2, 3, 4, 1, 2, қайталаймыз. Бұл өте оп-оңай жаттығу. Сол себептен баладан қартқа дейін барлығыңыз жасайласыздар. Ең бастысы, бойды сергітіп, денені шынықтырып алу. Еш нәрсені ойламай, бізбен бірге билеп алу. Сонымен дайын болсаңыздар, қолды жоғары аламыздағы аяқпен бірге қоссамыз. Пам, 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 пам. Аяқты кеңірек қойыңыздар. Көңіл күйді қосыңыздар әрине. Тағы да төртеу жасаймыз. 4, 3, 2, соңғы 4, 4, 3, 2, тамаша. Барлығын бірге қосайық, ең басына оң аяқпен кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Дайымыз ба? Екінші жаттығу. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Алға дайындаламыз. Үшінші қостық. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыздар, достар, кезеге оны толтырайық. Оны төменге шығарып, созыламыз, тағы да біреу, төменге. Бәрекелді, осымен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше. Таңғасқа не жеймін деп ойланып отырған көрермендерге теледидарға жақындауын сұраймыз. Себебі біз аспазбен дәмі тіл үйіретін тағам әзірлейміз.
Абзал, қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін таңғы асы қандай тағам әзірлейміз? Бүгін біз дәрумендері өте бай салат дайындаймыз. Салат дайындаймыз. Yeah. Керемет. Негіз Айнұрдың жақсы көретін тағамдарының бірі ол салат. Әрине. Ал енді айта ғой керек заттарымызды. Не қосамыз? Ал енді бізге тауық еті, ананас, апельсин, черри қызанағы, салат жапырағы, зәйтін май және қант қажет болады. Керемет. Тамаша. Но ананас пен апельсиннің өзі қызық болып тұр, бір жағы. Өте дәмді. Ал біз көмектесірейік. Не осы, тұрайын? Осы ананасты сізге берсем, ал қызанақты екеге бөліп, осы табаға сала берсеңіз болады. Әдеттегі дейін. Ал оған мен тұздығымды жасай берейін. Ал енді қызанақты қалай тура көрек, Абзалжан? Қызанақты екеге бөліп, былай қой. Я екі дайда қағы. Ананасты да былай төртке бөлесіңіз де болады. Қандай оңай. Иә. Ал енді мен тұздығымды дайындайын. Табаға сала береміз. Иә, табаға сала береміз. Енді ананасты біз консервіленген түрін алып жатырмыз ғой, иә? Иә, ананастың консервіленген түрін алдық. Үткен нағыз ананас болса. Үткен сатылады, иә. Иә. Нағыз ананас болса шығындалып береміз, сол үшін бізге. Өте қымбат тұрады, иә? Кішігірім қажет болады. Әрі қышқылдау болады ғой өзі. Иә. Бірақ біз тұздығымызға әдейі қант, зәйтін майы, апельсиннен біз тұздығымыз жасаймыз. Қанттың арқасында ол қышқылдығын алып. Жояды. Иә, жояды. Неге ананас? Өйткені ананас тауық етімен үйлесімді. Үйлесім таба ма? Иә, үйлесім табады. Осы бір-біріне үйлеспейтін көптеген азық түліктер бар, соларға тоқталып кетші. Кейде қосып жатамыз бір-бірін араластырып, енді бір жаңадан салат ойлап табайықшы, қонақтарды таң қалдырайықшы деп. Мысалы, нені немен қосуға мысалы, болмайды? Мысалы, пияз бен пияз қосуға болмайды. Иә. Бұлақ пен салат. Қандай тағамдар үйлеспейді бір-бірімен? Мысалға, ол негізінде тағам дайындаған кезде оның құнарлылығына қарап есептейді. Мысалы, егер тағамыңыз өте құнарлы болса, оған тағы да құнарлылықты көкөністерді қосудың қажеті жоқ. Жеңіл-жеңіл ашық. Мысалға, тауық етімен апельсин, мысалға ананас алсақ, ол өте жеңіл болып келеді. Бір-бірімен үйлесімді. Салат жапырағымыз өте үйлесімді. Абзал, жете ма қызанағым? Иә, қызанағыңыз. Әлде тұрайын ба? Иә, жетіп қалады қызанақ. Ал енді тұздыққа зәйтін майын құямыз. Зәйтін майы. Бір 3-4 қасық зәйтін майын құяды екенбіз. Қант. Салат жапырағы керек бізге? Салат жапырағы керек. Қолмен үзе берсеңіз де болады. Мынаның үстіне үзе берейік па? Біреу беріп қойын сізге. Иә, бос тұрмайын. Мен зәйтін майын құйып, енді қантымды ертіп аламын. Көрермендерімізге тағы да ескерте кетейік, май құйдық зәйтін майын, зәйтін майдың үстіне қант салдық. Иә. Бірінші рет көріп тұрмын. Мен алдында көрдім. Негізінде қантты да бөлек сумен араластырып қайнатып алсаңыздар да болады. Бірақ та мен бөлек қайнатпай осы бәрін бір жерде істейін деп шештім. А оның үстіне лимонның апельсиннің шырыны. Иә. Қантымды қолға ерітіп. Тұздық дайын. Тұздығымыз дайын, иә. Тұздық өте оңай. Зәйтін майын құясыздар, зәйтін майының үстіне қант саласыздар, қанттың үстіне апельсин шырынын сығып аламыз. Тұздығымыз дайын. Керемет. Ал тауық еті алдын ала пісірілген бе? Алдын ала қуырып алдық, иә. Қайнатып алдық. Иә, қайнатып алдық. Қуырудың қажеті жоқ, өйткені жеңіл тағам болғаннан кейін. Ал енді бәрін дайын араластыра берсек болады. Қызанағымыз сала берейін бе? Иә, қызанағымыз сала беріңіз. Құрметті көрермендер, ананас салдық, салат жапырағы, алдын ала бұқтырылған тауық еті, үстінен қызғанақ. Қызғанақ және де мен апельсин турап қойдым. А, ол сәндік үшін ғой енді. Сәндік үшін де, дәмі үшін де апельсиніміз қажет болады. Сонда бір түсі де әртүрлі болып кәдімгідей, иә? Ал бір ыдыс бере салсаңыз осы. Иә, ыдысқа салайық. Тұздығымыз қосылған жоқ па әлі? Тұздығымыз әлі қосылған жоқ. Міне, құйып жатыр. Ерекше тұздық екен. Мені бүгін таң қалдырып жатыр. Үйреніп алдың ғой, иә? Үйреніп алдым. Ал керемет. Бәрін жақсылап бір араластырып аламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Өте керемет. Салат жапырағымыз кішкене аздау қойған жоқ па әлде? Е, жеткілікті болады. Жеткілікті. Мына бір қонақ келген кезде де бір тез-тез дайындап, иә? Дастарханның көркін ашатын өте керемет салаттардың бірі екен. Абзалдың арқасында әрине. Осы ойлап отырмын, осы салатты жаңағы тауық етін біз алдын ала бұқтырып алдық қой. Балықты қолдансақ қалай болады деп қоямын етін. Балық негізіне сәйкес келмейді, көкөніс. Иә. Біз өйткені
Ананаспен, апельсинмен бал сәйкес келмейді. Бал қосатын болсақ, алма керек қой. Иә, алма алсаңыздар да болады, және де балыққа өзінің белгілі бір көкөністері бар, соларды алсаңыз болады. Ал егер де балық қолдансаңыз, ол салаттың дәмін құртып, басқаша болып кетеді. Басқаша кетеді. Ал, яғни үйлеспейді. Таңғасымыз дайын. Керемет. Мінекей, құрметті көрермендер, салатымыз дайын болды. Таңғы астарыңыз дәмді болсын. Иә, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал біз келесі кезекті бейнематериалға береміз. Бөрікті аспан қатып аттан салып, жігіттер мақтан балық, мақтан балық. Қашанан қазақ деген сыр мінезді, мақтаусыз да, мақтансыз да жатқан халық. Сабырмен сабақ алып дәуірлерден, сабырын саралтынан тәуір көрген. Қазаққа мақтансын деп жер бермеген, жерінің кеңдігіндей сабыр берген. Иық тасып тұрсын деп елдерменен, қазаққа молшылықты кем бермеген. Алайда ата қазақ мақтануды әлімсақтан бер қарай жөн көрмеген. Дәулеті шалқып ырысаққанда қақысы бар қазақтың мақтануға. Дарақ боп қазағым кетпесін деп сабыры тұр көзетіп арт жағында. Іргелі қазақ болдық, сақтар қалып, қос міндік темір ғанат аттар қалып. Әйтсе де мақтан балық, мақтан балық. Қайырлы таң, қазақ елі. Жалғыз басты ер адам балы асырап ала ма? Дәл осы тақырып аясында заңгер Айдын Аманқожаевпен сұхбаттасайық. Қайырлы таң, Айдын. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош көрдім. Айдын, мына жалғыз басты ер адамдар бала асырап ала ма бізде? Негізі мына отбасы құқығы дейік, сол жердегі ең даулы сұрақ қойылып отыр. Негізі. Одан кейін өте қызықты. Өте қызықты әрине. Бізде бала асырап алмайтын, асырап ала алмайтын адамдар тізімі неке және отбасы туралы кодексіміздің 92-ші бабында көрсетілген. Солардың ішінде ер адам жалпы ереже ретінде бала асырап ала алмайды деген. Бірақ іс жүзінде 3 жыл баланы тәрбиелеген, мысалға не болмаса, ата-анасы қайтыс болған жағдай, әрекет қабілетсіз болған жағдай, жоғалып кеткен жағдайларда 3 жыл баланы тәрбиелеген адамдарға ғана іс жүзінде солар ғана асырап ала алады деген ереже айтылған. Сонда қарасаңыздар, 3 жыл тәжірибесі болмаса ер адамның баласы тәрбиелеуге. Иә. Тәрбиелеуде 3 жыл тәжірибесі болмаса ол ер адам асырап ала алмайды деген. Ал енді Қазақстанда дәл қазір осы ер адамдардың бала асырап алу процесі қаншалықты жүзеге асырылып жатыр? Мәліметтер нақты жоқ енді, бірақ ер адамдардың бала асырап алу өте сирек кездеседі. Сирек кездеседі. Әсіресе Қазақстанда. Қазақстанда әрине сирек кездеседі. Бұл да біздің менталитет дейміз ба, тіпті жоқ деуге де болатын сияқты. Сондай сияқты. Yeah. Тек қана бізде бала асыра жаңағы балаға байланысты мәселелер қарастырылады соттарда, ол да ажырасу жағдайында. Бала әкесімен, анасымен қалу жағдайында, әкесімен қалу жағдайлары дауласып жатылады сотта. Сотта жатады. Көбіне қай жаққа қалып жатады? Көбіне анасына қалдырылады. Түсінікті. Жалпы бала асырап алудың жолдары, ережелері қандай? Бала асырап алу деген кезде бала асырап алу міндетті түрде сот шешімімен болады бізде. Бүткіл заңда көрсетілген жаңағы ол адам денсаулығы, материалдық жағдайы, соттылығы жоқ деген сияқты тағы басқа заң талаптары бар. Солардың тізімімен құжаттамаларын жинап жаңағы сотқа барады. Сотта істі қарап бала асырап алу туралы шешім шығады. Немесе шығарылмайды, соған сәйкес жүзеге асырылады. Енді осы бала асырап алу процесі қанша уақытқа созылады? Бала асырап алу процесі бірінші ол баланың мына орталық асырап алуға болатын балалар тізімі, бізде орталықтандырылған тізім болады, реестр. Сол тізімде тұрады. Сол тізімнен өзі таңдап, сосын баламен егер Қазақстан аумағында тұратын Қазақстан азаматы болса, ол 2 апта ең кездесу керек, ең аз 2 апта. 2 апта. Баламен жүздесу керек. Бала асырап алушылардың көбі, былайша айтқан кезде, осы ережелерге, жалпы заңдарға қарсы шығып жатады. Өте ұзақ уақыт алады, қиын деген сияқты. Бұған не дейсіз? Енді қиын әрине. Бала асырап алу деген ол бір сатып алу, жалдау шарты сияқты бір оңай құқықтық әрекет емес әрине. Себебі бұл жерде бір белгілі жасөспірімнің өмірі, келешегі және ол бала асырап алу ол баланың келешегі үшін пайдалы ма, мүдделі ма бала одан. Соның бәрі жан-жақты қарастырылады сотта. Мысалы, бір баланы асырап алдық делік. Қанша уақыт созылады процесс? Бір айтып бере аласыз ба? Процесс жаңағы 2 апта, ең аз 2 апта мен 4 аптаның арасында кездесу. Кездесу болады. Одан кейін сотта ең жылдам қаралғанның өзі 2 ай десеңіздер, сонда өзі 1 жыл болмады. 3 ай. А, 3 ай. Ал егер бала асырап алу ол бірден тізімде тұрған бала болуы мүмкін. Мысалға бұл қандай бала? Ата-анасы қайтыс болып кеткен. Немесе ата-анасы бас тартқан балаларда бұл тез болады. Ал ата-ана айырылған,
тауып алған бала, атанасы бас тартып алған болса, бұларды балаларды алтай тағы күтілеміз. Мүмкін атанасы табылып қалады, қайтып қалпына келтірілуі мүмкін деген. Сол себептен ол баланың жағдайына байланысты құқықтық мәртебе жағдайына. Алымнау, шетелден келген азаматтарымыз бала асырап алу процесі қалай жүзеге асырады? Осыдан бір кішкене тоқталайық. Шетелдіктермен бала асырап алу мәселесі бізде қазір оны белгілі бір ұйымдар болады, аккредитациядан өту керек. Жаңағы жеткілікті базасы бар, мамандары бар деген ұйым болып табылады. Солар арқылы жүзеге асырылады және ол өзінің мемлекетінде консулдық қызмет арқылы біздің мемлекеттің консулдық қызметтеріне елшіліктерге бас келіп, сосын баламен жүздесу процедурасы басталады. Қандай ұйымдарды айтасыз мысалы? Жаңа ұйымдар деп айтасыз. Ол енді нақты қазір немене жоқ, көбіне мына акиматтардағы қорғаншылық қамқоршылық органдар бар, солардың тізілімдемесінде көрсетіледі және консулдық ұйымдарда қарастырылады олар. Солар арқылы одан кейін барып және ол Қазақстанға келіп міндетті түрде сот шешімі негізінде және баланы беру үшін ол ГАГА конвенциялары бар бізде 91-ші, 62-ші жылғы деген. Олар себебі баланың біздің жағдайы қарастырылатын белгілі бір талаптары болады ол мемлекет, соған қол қойған болу керек. Себебі ол бізден асырап алынған бала 18 жасында толған өзінің сол мемлекет кәмелеттік жасқа толғанға дейін өз Қазақстан азаматтығында қалатын жағдай болу керек. Соған кепілдік беру керек мемлекет. 18-ден кейін өз шешеді ғой, қайын. Қазақстан азаматы бола ма, сол асырап алынған мемлекеттің азаматы бола ма, оны өз шешеді. Яғни бала әр уақытта біздің мемлекетіміздің қамқорлығында болады. Түсінікті. Айдын, көп рахмет, бүгін бағдарламамызға келіп, жақсы сұхбат бергеніңізге. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет. Сіздеріңізге береке тілейміз. Театр адамға рухани демалыс сыйлап, өміріне мол азық беретін орын. Ондағы әр қойылымның бөлшегі кез келген тағдырда қайталануы ғажап емес. Иә, көрерменнің жүрегіне төте жол табатын шығармашылық ұжым жайлы тілшілеріміз әңгімелейді. У нее появились секреты. Бифмармак сегодня не получился. Что-нибудь случилось? Ничего я не видела. Бұл қойылым Артишок театрының ұят қойылымынан үзінді болатын. Сіз ненің ұят екенін немен өлшейсіз? Қоғам пікірмен, санамен, әлде жүрекпен бе? Жауаптар сан түрлі болуы мүмкін. Ал бұл қойылымнан сіз ұяттың өлшемін көре аласыз. Сіз білмейтін ұяттың келбетін көресіз. Ұят это наша авторская работа совместно с драматургом Наташей Ворожбит. Ұят қойылымы Коктейль Молотованың кітабының желісімен украиналық драматург Наталья Ворожбит және еліміздің танымал саясаттанушымен бірге дайындалған авторлық жұмыс. Біздің елімізде адамдар қалай өмір сүреді, Қазақстанда сүю дегенне, қазақстандық болу дегенне деген тақырыпты көтергіміз келген. Қойылымның мақсаты біздің кім екенімізді, болашағымыз қайда және қайда екенін көрсету. Қойылым режиссері Галина Пьянова бір жыл бұрын қойылымға дайындықты бастаған кезде ортамызға Ярослав мемлекеттік театр институтын тамамдаған бір топ жас таланттар келді. Олар бастапқыда елден кеткісі келген. Бірақ осы ұят қойылымы бізді елде қалдырып, басымызды қосты дейді. Сол жас таланттардың бірі Нұрсұлтан Мұхамеджанов. Менің рөлім сол жаңағы қыздың басты рөлдегі ағасы боламын. 22-23 жастағы жігіт, дінге бет бұрған, бет бұрғаны көп болған жоқ. Сол қарындасы екі қабат болған білген соң, қарындасына далада туып кел деп өзі айтады. Өткені жаңа айтқандай оғанда ұят. Рөлім өте қызықты, ауқымды. Өзіме сай келеді және өз деңгейінде алып шықтым деп ойлаймын дейді театр актері Шыңғыс Қапин. Ұят қойылымында мен Марат Әбдірахманов есімді тележүргізушінің рөлін сомдаймын. Бұл жалпы бүгінгі телевизия саласындағы теле жүргізушілердің бейнесі. Қойылымда сіз бұл саланың қыр-сырымен танысып, шын мәнінде жүргізушілер, редакторлар, сценаристер қандай қадамдарға баратынын көре аласыздар. Қойылым біздің соншалықты әр түрлі екенімізді көрсетіп, бірігуіміздің уақыты келгенін меңзейді. Бір қоғамда өмір сүріп жатқандықтан біз бір-бірімізге әсер етпей жүре алмаймыз. Менің ойымша ұят қойылымы
көрермендерді түсіністікке, достыққа шақыратын бірден бір туынды. Бұл қойылым мен үшін ең алдымен шынайылықтың нышаны дередім. Спектакль «Уя» для меня... Бұл туынды менің үйім, менің махаббатым, менің бақытым, менің елім. Бұл қойылым «Уя» спектаклі мен үшін осы өнер жолында ерекше орын алады. Өйткені жаңа айтып өткендей, бұл менің алғашқы дебютім, өзімнің сүйікті рөлдерімнің бірі. Бұл қойылым салт-дәстүр мен тәрбие. Тәрбие дегенде де біз ұят деп түсінетін тақырыптағы тәрбиенің маңызын көрсетеді. Ел, жер, бастысы өзіңді тануға көмектеседі. Бұл ұят қойылымы барлығымыз үшін ұят емес. Айгерім Маман, Станислав Фролов, «Жаңа күн».
бағдарламаны хабар арнасының ақпараттар қызметі жалғастырады. Жаңалықтардан соң қайта жүздесеміз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Ел арасында қарапайым қаһармандар жетерлік. Олардың кеудесінде көптеген марапат болмауы мүмкін. Десе де олар өзінің күнделікті қиын да қарапайым жұмыстарын жалғастыра береді. Сондай жандардың бірі менің жанымда тұрған өрт сөндіруші Саят Махмұтұлы. Аға, қайырлы таң. Қайырлы таң. Аға, жалпы осы қиын да күрделі, әрі жауапкершілігі мол салаға қалай келдіңіз? Бұл салаға келгеніме мен 2007-ден бастап келгем. Осы Алматы қаласына көшіп келдім отбасыммен. Келе салысы мен осы мамандықты таңдадым. Осы саланы таңдаған себебім бір жағынан маған ұнайды өзі. Ерлік деген, ол, адам құтқару деген, адамға көмек ретінде. Аға, осы бір қиыншылығы көп салада жұмыс жасап жатқаныңызға міне 10 жыл болыпты. Күнделікті жұмыс күніңіз қалай басталады? Таңертең кезілікке келеміз, содан кейін развод өткізіледі сағат 8:30-да. Әнұранмен. Содан кейін бастығымыз нені тексереді, құжаттарды тексереді және кедей киім тазалығын. Сосын кезекшілік қабылдаймыз, бірімізден қабылдаймыз. Және ауысып жатқан, қабылдап жатқан. Бір-бірінен техниканы қабылдайды, және кедей аппараттар бар. Жалпы сіздің атқаратын қызметіңіз еске алатын, бір қуанып күліп еске алатын жағдай емес әрине. Бірақ сәтті аяқталған, бірақ сол бір оқиғаға барарда өзіңіз кәдімгідей қорыққан, іштей қобалжу болған бір оқиғаны еске алайықшы. Алғашқы Жарокова бойында, қазір нақтысын білмеймін, үйде подвал жер төлемінде дейді ғой, қалаша подвалмен помещение жер төлемінде бір өрт шыққан болатын. Сол кезде алғаш өзімде қорқыныш сезім болды да, мен сол кезде драгер деген аппарат киеміз, маскамен, ол кезде қап қараң ештеңе көрінбейді. Сол кезде қорқынышты болған мен да дегенде. Соның артынан енді үйреніп кеттім, ол сәтті аяқталды. Ол кезде бір қоқыс болды, бір 5 шаршы метрдей болды ма. Сәтті аяқталды, соны өшіріп дер кезінде. Аға, енді өзіңіздің отбасыңызға тоқталайықшы. Қанша бала шағаңыз бар? 2006-та отбасын құрған болатын. Қазір Құдай қаласа бір ұл, бір қыз сүйіп отырмын. Негізі әскери болған қалаймын, бірақ қазіргі жастардың өз таңдауы қазір. Өз таңдауы өздері қалайды енді. Ол өмірлік қандай жолдарын таңдайды мен білмеймін. Негізі қалаймын. Жалпы қарапайым қаһарман деген ұғымды қалай түсінесіз? Жалпы қарапайым қаһармандар қандай болады? Қарапайым қаһарман деп мен түсінігім бойынша ол енді жалғыз мысалы әр саланың несі емес ол. Ол осы қаластан тұрғын азаматтары ішіндегі әр адам ол несінде болу керек. Түгінде әскери адам болу қаншалықты қиын? Енді маған енді ол қиын деп айта алмаймын. 2 жыл әскери қызметте болдым, одан кейін контрактіде қалдым. Сосын осы мамандықты таңдадым. Енді қазіргі жастарға мүмкін қиын шығар, 1 жыл әскерге барудың өзі қазір оларға қиын деп ойлайды. Аға, бүгінгі сұхбатыңызға көп-көп рахмет, жұмысыңызға табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі қарапайым қаһарман айдары осымен тамам. Жаңа күн бағдарламасы ел арасындағы қарапайым қаһармандарды іздеуін әлі де жалғастыратын болады. Біздің бағдарламаны әр таң сайын көруді естен шығармаңыз. Күз көкөністер мен жемістердің пісіп елдің молшылыққа кенелетін кезі. Ал супермаркеттер мен дүкен сөрелерінен қызанақты қалай таңдаймыз? Күн бағдарламасының тұрақты көрермендері сіздермен бірге тұтынушы әліппесі айдары. Мамандардың айтуы бойынша нитрат әрбір тірі ағзада болады. Егер нитраты шамадан тыс қабылдаған кезде ағза уланып, дертке шалдығады. Өздігінен піспеген қызанақтың құрамында нитрат көп болады. Оны қалай анықтаймыз? Табиғатта нитратсыз бірде-бір өнімді кездестіре алмаймыз. Мысалы, орта есеппен 70 келі салмаққа тәулігіне 5 миллиграмм нитрат жеткілікті. Адам ағзасына 6% консервіленген өнімнен, 20% судан, 70% көкөністерден түседі. Мысалы, қызанақтың қабығы қатты болса, құрамында нитрат мөлшері шамадан тыс көп дегенді білдіреді. Демек, нитратсыз қызанақты қалай таңдаймыз? Қазіргі қолданыста өзіміздің қызанақтар, өзіміз жергілікті қызанақтар, бұның қанша түрлері бар? Қызғыш түрлері, новичок деген түрі,
нау не жаңағы марфа деп аталады. Құрамында нитрат жоқ, адам ағзасына пайдалы. Үй жағдайында қызанақтың нитратын анықтау қиын емес. Көкөністі ортасына екіге бөліп, өзегінде ақ талшықтар кездессе, онда химиялық қоспаның бар екені білдіреді. Сондықтан осындай қызанақтардан бас тартқаныңыз абзал. Мүмкіндігінше үй жағдайында өсірілген немесе тамыз айында піскен қызанақты тұтыныңыз. Үй қызанақтары негізінде мен өз жақсы көретін үй қызанақтары. Үй қызанақтарында тәрі, анау-мынау химикат аз болады. Үйткені адам өз үйінде өзінің денсаулық үшін ондайды аз пайдаланып, оны тыңайтқышты бәрін әлге қолдан істеп нетеді. Пайдаланады. Қызанақ таңдауда өте сақ болыңыз. Біріншіден балғын, түрі мен түсі біркелкі болуы керек. Егер салмағы жеңіл болса, шырыны, ал ауыр болса, өнім тығыз әрі етті дегенді білдіреді. Ал сіз қызанақты қалай таңдайсыз? Мен қызанақ алғанда түріне қараймын. Сондай ақ мына сабағы жасыл, жаңа екен көрініп тұр. Осыны қолданамын. Сондай ақ бұл қолданғанда тәтті, жақсы. Бізге ұнайды осылай. Қызанақ таңдауда арнайы ережелерді естен шығармаңыздар. Ең алдымен жеміс сабағына назар аударыңыз. Егер тегіс түсі жасыл болса, аталмыш көкөністің піскені. Сонымен қатар исіне мән беріңіз. Қышқыл исті болса, онда қызанақтың бөлінгені. Қабағы жылтыраған қызанақты алуға асықпаңыз, себебі оның құрамында парафин немесе балауыз негізінде жасалған қоспалар болуы мүмкін. Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік архивіне қазақ халқының тарихына қатысты еңбек өтілдеріне және басқа да себептермен заңды және жеке тұлғалар тарапынан тақырыптық, ататектік және әлеуметтік құқықтық негіздегі сұраныстар келеді. Әрі айына 2000-нан астам сұраныс хатқа тиісті мекеме тарапынан жауап қайтарылады. Бұл сұраныс хаттардың бірнеше түрі болады. Бұл жаңа айтып отырмыз, ең бірінші мынау халыққа қызмет етудің қатысты бұл әлеуметтік құқықтық негіздегі сұраныстар. Ол әлеуметтік жаңағы сұраныстарға, құқықтық негіздегі сұраныстарға негізінен еңбек өтілі, сонымен қатар еңбек жаңағы жылдары қай уақыттан қай уақытқа дейін жұмыс жасады азаматтар, сонымен қатар олардың марапаттау алғандықтары, оның ішінде жаңағы жеке тұлғаларға қатысты да дүниелер жатады. Архивтен өзіңізге керек құжатты алу үшін сұраныс жіберуіңіз керек. Сіз сұранысты екі түрлі жолмен жібере аласыз. Оның алғашқысы онлайн сұраныс хатын жолдау. Сайтқа келген өтінішіңіз негізінде жұмыс басталып, 10 күн көлемінде архив қызметкерлері жауап қайтарады. Екінші жолы Алматы қаласында орналасқан мемлекеттік архив ғимаратына келіп, жазбаша сұраныс хатын қалдыру. Бұл үшін қабылдау бөліміне келіп, арнайы анықтама толтырасыз. Өзіңізбен бірге төл құжатыңыз болуы шарт. Архивте 1,5 миллион құжат бар екенін ескере отырып, іздеген құжатыңыздың қолғалу уақытында анықтап алғаныңыз артық етпейді. Қазір кезде көп сұраныс болып жатқан бұл мынау Ұлы Отан соғысы жылдары қазақ еліндегі азаматтардың тылда жұмыс жасағандығы жөніндегі сұраныстар өте көп. Сонымен қатар мынау 90-ға қатысты да осындай сұраныстар көп. Бұндай сұраныстардың көбеюі әр жылдары әртүрлі болады. Сонымен қатар архив қабырғасында ғалымдар, магистранттар, зерттеушілер жұмыс жасай алады. Ол үшін арнайы ережелерде қарастырылған. Алдымен оқу залында жұмыс жасау үшін өтініш толтырады. Өтініш берген тұлға өзінің зерттеу тақырыбын, жұмыс аясында кімдердің құжаттарын қажет ететіні туралы толық ақпарат береді. Осыдан кейін ғана оқу залында зерттеу жұмыстарын бастауға рұқсат етіледі. Әрине, бұл рұқсат бір жылға беріледі, немесе ол құжат жаңағы мәліметтің табылуына қарай шешіледі. Сөйтіп жаңағы азаматтар өздерінің не қажетті дүниелерді оқу залында жұмыс жасап іздей алады. Әрине, бұл жерде ретте біз айта кетеміз, бұл мысалы өзі заңдарға, заңдамаларымызға қатысты. Бұнда 18 жасқа толған азаматтар. Мемлекеттік архив құжаттарымен жұмыс істегіңіз келетін болса, сіз білу керек бар ереже осы. Өзге де сұрақтарыңызға архив қызметкерлері жауап беруге кез келген уақытта әзір. Тойгүл Нұржанқызы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Осымен бағдарламаның бірінші бөлігі аяқталды. Сөз кезегі әріптестерде.
Доброе утро, друзья! В эфире программа «Жанакун» на календаре четверг, 28 сентября. Мы благодарим наших коллег за отличное начало программы и с удовольствием продолжаем наш выпуск. Сегодня в выпуске вас ждут новости со всего света и увлекательные материалы, посвященные казахстанцам. А также прогноз нумеролога, удивительные встречи, много музыки и забавные ролики. Подарите себе приятное утро, оставайтесь с нами. Артисты театра «Астана Балет» представят в столице спектакль всемирно известного хореографа Уильяма Форсайта. Как проходят репетиции, узнаете в «Жанакун». Как оформить детскую комнату? Ценные советы от дизайнеров интерьера. Не пропустите! Казахстанские теннисисты снова в мировой группе Кубка Дэвиса. О развитии этого вида спорта в стране сегодня в программе. Мы решили выяснить, как казахстанцы признаются в любви своим вторым половинкам. Знакомьтесь, победитель нашего конкурса. Эти слова можно слушать бесконечно. Как советуют семейные психологи, нужно чаще говорить любимому о своих чувствах. Тем более, что современные технологии дают нам для этого множество вариантов. Программа «Жанакун» предоставила всем своим телезрителям шанс заявить о своей любви на весь Казахстан с экранов телевизоров. Анашым шалқап күлсең, алдымда ұзақ жүрсең. И моя мама, и папа, я бы хотела поблагодарить вас за все, что вы для меня сделали, за вашу любовь и заботу. Участники акции «Признайся в любви на всю страну» делились сокровенными чувствами к школе, друзьям, родителям, детям, мужьям, женам, ну и, конечно же, своим возлюбленным. Я бы хотела признаться в любви своим друзьям, то, что они самые-самые настоящие, то, что они самые лучшие. Немного фактов о любви. Распространено мнение, что мы выбираем партнеров, похожих на наших родителей. Но на самом деле это не так. Чаще всего мы влюбляемся в того, с кем можем вновь пережить наиболее сильные и понятные чувства из нашего детства. Наиболее прочные отношения складываются в тех парах, в которых уровень интеллекта мужчины выше, чем у женщины. Мужчины, в отличие от женщин, менее склонны разрывать отношения, когда дело идет к женитьбе. А победителем конкурса «Признайся в любви на всю страну» мы объявляем пользователя с ником Хана Аллен. Ее видео собрало 247 просмотров. Еще один научный факт. В организме влюбленного человека вырабатывается повышенное количество дофамина, гормона удовольствия. Он продлевает нашу молодость. Поэтому любите друг друга и дарите только теплые слова. Ильяс Курмангалиев, Жанакун. Хотите порадовать своих родных вкусным и необычным завтраком? Как раз у нас сейчас время завтрака. И на нашей кухне наш замечательный повар-виртуоз Абдурахман. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Мы идем к вам. Ну, говори там. Добро пожаловать, так, добро ребят, пожаловать. Проходите. Сегодня мы приготовим альтернативу всем приевшимся давно бутербродам. О. Будем удивлять простым, легким и довольно-таки вкусным людям. Что у нас завтраком. Из ингредиентов? Сегодня мы будем использовать, готовить крустини с сыром фета и с куриным филе. Для этого нам потребуется маслины без косточек, орегано сушеный, соль, перец, оливковое масло, мята для украшения, чеснок и конечно хлеб. Же, багет. Багет. Да. Обязательно багет. Да. Хорошо. А чем задание? Мы можем помочь? Да. Так, вас попрошу я сделать багет, нарезать на сколько нас? Трое? На три таких тонких ломтика. Вообще нас 18 миллионов, да. Мы можем порезать на три части. Полностью, да. Вот так порезать. Так, вас попрошу я выбрать вот красивые лепесточки мяты. Самые красивые. Да. Самая сложная работа у тебя, Женя. Который вам понравится. Так. Так, мы выбрали. Может, сделаем больше? Да, вот можно 4 где-то хватит. Абдурахман, скажи, пожалуйста, я выбрал, вот, допустим, самые красивые, что их отрывать? Всех несколько штуки. Да, 3 красивых лепесточка нам потребуется. А с фетой что делать? Так, сыр фета это сейчас в конце, после того, как наши крустини будут готовы. Тем временем наша сковорода разогревается. И параллельно с этим наш сковорода-гриль тоже разогревается. На нее можно выложить хлебушек, да? Да, ее нужно будет обжарить сейчас с двух сторон. До образования корочки, чтобы не прилипало начинку. То есть просто на сухой сковороде, Абдурахман, мы обжариваем хлеб. Да, в конце мы сбрызнем просто оливковым маслом. Тем временем я нарежу куриное филе тонкими ломтиками. То есть получается на каждый кусочек сколько курицы? Примерно по 2 кусочка. Тем временем я нарезал. Отлично. Так, теперь обжариваем. В эту сковороду мы забрасываем
точнее заливаем оливковое масло. И оставим его все-таки чуть-чуть, чтобы потом взбрызнуть данную сковороду, да? Да, правильно? Да, да, в конце тоже. Один зубчик чеснока, прям не надо резать, он просто для аромата. Отлично, просто раздавили. Да, просто раздавили, умела. Чтобы у нас получилось ароматизированное масло. Супер. Тем временем еще вас попрошу, можно сыр фета тонкими кубиками нарезать? Хорошо. Которые... Примерно вот половину этого конечно, фета. Конечно. Половины фета хватит. Да, половина фета нам вполне достаточно. Так. Что с оливками будем делать, пожалуйста, расскажи. Оливки мы тоже, нужно их будет разрезать напополам. Напополам. Да, вот. Он тоже туда. Смотри, вообще ничего не делает. Просто рассказывает, нам все здания раздают, мы с тобой все режем, стоим. Посмотрим, что из этого получится. Да, сейчас все попробуем. Ну, все ингредиенты мои самые любимые. Тем временем масло раскалилось. Теперь мы выкладываем куриное филе. Такие кубики достаточно? Да, да, достаточно вполне. Так, куриное филе. Абдрахман, давай, знаешь, поговорим о том, что, возможно, у кого-то из наших дорогих телезрителей на кухне не оказалось того или иного ингредиента. Можно ли как-то без потери, да, вот, да, конечно, соответственно, можно будет заменить. Приготовить такой же бутерброд. Ну, например, не будет оливок, чем мы можем их заменить, скажи, пожалуйста. Оливок, если не будет, можно маслинами заменить или еще что-нибудь. Ну, или вообще их тогда не класть. Да, можно что-нибудь другое положить в это блюдо. То, что есть у нас в холодильнике. Главное просто правильное сочетание с продуктами и все. Тем временем наше филе обжаривается. Mm-hmm. Я его посолю лимонным перцем. Он даст такой некий тонкий аромат нашему блюду. Вот, кстати, я первый раз слышу про лимонный перец. Что это аромат значит? У него такой немного перцем отдающий и одновременно лимонной цедры. Так, куриное филе, оно очень быстро готовится, поэтому оно практически уже дошло. Я думаю, мы уже блюдо почти все приготовили. Мы тоже приготовили тебе, совершенно верно. Все готово, да? Вообще. Так, закрываем на минуту. Ого, как курочка наша томится, там еще деловая такая, лежит в сковороде, греется такая. Да, сейчас она будет готова. Так, мята готова наша, да? Да. Слушай, а почему мы хлебушек не переворачиваем? Вам, скажи, пожалуйста. Я только что живот перевернул. Все, прости, я, значит, нарезал оливки. Самое главное, дорогие телезрители, его нужно все-таки перевернуть. Да, обязательно с двух сторон. Корочка появилась с двух сторон. Вот уже колер образуется, ну, постепенно. Так, оливковое масло будем в конце запрызгивать. Угу. Все, уже курица готова. Ждем наш хлеб. Я думаю, хлеб тоже готов. Да, хлеб у нас тоже полностью готов. Теперь... Прямо сюда мы будем выкладывать наши ингредиенты. Дорогие друзья, сейчас происходит высадка хлебного десанта на эту тарелочку. Что же будет далее, узнаем через несколько сейчас мгновений. Тем временем наши крустини практически дошли до полной готовности. И курица готова. Теперь куриное филе у нас тоже готово. Какой аромат. Очень вкусно. Знаешь, Серега, я сейчас вот, смотри, не завидую тем, кто этот аромат не чувствует, как мы с тобой сегодня. Ну, они, думаю, могут пойти сейчас на свою кухню сами приготовить. Попробовать, да? Но я думаю, что обязательно надо купить вот эту приправу, лимонный перец. Да, он дает такой немного необычный аромат. Немного орегано сушеный. И немного лимонного перца еще раз сверху. Теперь мы укладываем куриное филе. Аккуратно, на каждый ломтик. Так. Эти тогда здесь у нас остались. Теперь. Пожалуйста. Да, теперь сыр фета. Сыр фета. А оливки мы будем раскладывать? Сыр фета тоже укладываем. Оливки, да, обязательно. Мне кажется, что я их зря порезал, мы до них никак добраться не можем. Нет, мы обязательно их будем укладывать. Теперь сыр фета выкладываем. Как красиво ты раскладываешься. Хочется попробовать. Тоже понемногу. Знаешь, вот с таким блюдом сперва надо сфотографироваться, и только потом уже начинает завтракать. Как красиво все это. Так. Их тоже выкладываем. Я забыла, как называется блюдо? Просто крустини с куриным филе и сыром фета. Ну, или бутерброд. Да, бутерброд. Курицей с курицей, и сыром. Совершенно верно. Так, теперь осталось нам мяту. Вот она. Вот. Так, все, сыр. Вот сюда, спасибо. Теперь выкладываем мяту. Еще сыр раз сверху, сам по себе вкусный. Сверху поливаем оливковым маслом. И все, наш быстрый завтрак полностью готов. Отлично. Теперь осталось попробовать. Да. Ну, это самое главное, конечно, без этого никак, ты что, дорогой. Давайте мы прежде
Всем пожелаем приятного аппетита, хорошего завтрака. И увидимся вот совсем скоро. А мы будем пробовать. Йога – это целое учение, у которого тысячелетняя история. В основном им увлекаются женщины. Но порой домашние питомцы тоже проявляют интерес к занятиям. Чаще всего йогой занимаются на свежем воздухе. Такая атмосфера дарит прекрасную возможность расслабиться и выполнить необходимый комплекс упражнений. Эти домашние питомцы – настоящие молодцы. Они с удовольствием разделяют интерес своих хозяев. В отличие от предыдущих героев, в этой паре нет идиллии. Непослушная собака не позволяет девушке нормально провести свои тренировки. Бюджетный маркетинг – это мечта любого предпринимателя. А еще хочется, чтобы при этом росла узнаваемость компании. Возможно ли это и как этого достичь, узнаем у бизнес-консультанта Юсупа Карадалиева. Доброе утро. Доброе утро. Юсуп, расскажите, пожалуйста, что же такое тот самый малобюджетный маркетинг и вообще почему он полезен, приятен и так далее? Малобюджетный маркетинг – это как сказка о синем единороге. Его все хотят, но не все его видели. А если серьезно, любой бизнес для привлечения клиентов в свой бизнес и для продаж тратит какие-то ресурсы, в основном денежные, для привлечения этого клиента. Соответственно, чем больше он тратит на привлечение клиента, тем больше у него бюджет. Так вот, если какой-то канал или инструмент у него не выходит за рамки бюджета, он считается малобюджетным. Основная задача – это сделать так, чтобы стоимость привлечения клиента всегда оставалась низкой, а прибыль от каждого клиента всегда росла. Например, раньше основными каналами для рекламы и продвижения это были телевидение, радио, печатные какие-то журналы, газеты, билборды, реклама в кинотеатрах. Но это все очень дорого стоит для малого и среднего бизнеса, потому что рекламу там нужно крутить или показывать несколько раз на протяжении какого-то длительного времени. А сейчас появились другие инструменты, другие каналы, тот же интернет, например, да, или реклама на автомобилях, или реклама в подъездах, где бизнесмен тратит меньше денег, но привлекает больше клиентов. Это, в принципе, называется малобюджетный маркетинг. А кто пользуется малобюджетным маркетингом? Ну, в принципе, все хотят пользоваться малобюджетным маркетингом, абсолютно все. Но все зависит от имиджа компании, например, и от клиентов. Если это какая-то топовая адвокатская контора, вряд ли она будет расклеивать рекламу в лифтах или в подъезде. Но с другой стороны, тот же самый интернет, абсолютно все практически компании, даже национальные компании уже, которые предлагают рынку свой продукт, они обязательно включают расходы на интернет-продвижение и рекламу. А это часть малобюджетного маркетинга. Юсуп, ну, было бы, наверное, правильно сейчас поподробнее остановиться на некоторых видах, о которых мы сейчас еще не упомянули, не сказали телезрителям. Какие еще можете предложить? Ну, с удовольствием. Их очень много. На самом деле, их очень много. Все зависит от бизнеса и от потенциальных клиентов. Например, если предприниматель моет ковры, да, для домовладельцев, там, домохозяек, то ему нужно рекламироваться в подъездах. Все верно, да. Логично это получается. Да. Например, если бизнес работает в пригороде, и он предлагает, например, отопительное оборудование, то лучшее место для рекламы – это базар или рынок и радиорубка, потому что именно там
находят ее потенциальные клиенты, и именно там они ищут это оборудование. Если же вы предлагаете какие-то сложные решения, например, да, и вам нужно, у вас долгий цикл продаж, то вы можете также взаимодействовать с клиентами, готовить их в социальных сетях. Раньше этот рынок был не так популярен, но сейчас в том же Фейсбуке 1 700 000 пользователей в Казахстане, в Инстаграме от 4 до 5 миллионов пользователей, ну, в Ютубе несколько миллионов людей заходят и смотрят видеоролики. Это все новые рынки, новые каналы для рекламы. И реклама там стоит значительно в разы дешевле, чем реклама на тех же билбордах. А подскажите советы предпринимателям, которые хотят все же сэкономить свой бюджет? Ну, реклама делится, она бывает имиджевая и продающая. Например, вы часто кушаете пиццу или пьете кофе? Ну, приходится. Да, вы видели, как написано, да, пицца стоит там 1000 тенге. Mm-hmm. Встречались такое? Да. Да, вот это простой пример рекламы. Но как бы я сделал? Я бы написал, лучшая пицца в этом районе всего за 1000 тенге. Или самый вкусный настоящий кофе в этом квадрате. Сойди, попробуй за 1000 тенге, хватит пить фальшивку, приходи и убедись. Понимаете, вот есть такой небольшой тюнинг в словах, и это очень хорошо работает. Поэтому лучше всего, конечно, чтобы предприниматель заявлял о своей экспертности и переводил цифры. Например, если предприниматель продает услуги, те же бухгалтерские услуги, нельзя просто написать в рекламе логотип компании поставить, написать название и ждать, что клиенты придут. Например, лучше всего будет писать, сколько денег эта компания сэкономила для своих клиентов. Потому что бухгалтер отвечает за это. Mm-hmm. Именно на это будут клевать клиенты. Но полностью отказаться от рекламы невозможно, потому что, ну, реклама – двигатель торговли и продаж. Mm-hmm. Исуп, ну, я уверен, что ваши советы, они с удовольствием пригодятся начинающим молодым предпринимателям. Спасибо. Хорошего дня желаю. Спасибо. Спасибо вам большое. До свидания.
Впервые сделать цвет теннисных мячей привычным нам оптическим желтым было предложено только в 1972 году. Да, до этого использовались белые и черные снаряды. А давайте узнаем, что происходит сейчас на казахстанских кортах. Долгожданная победа. Казахстанская сборная по теннису разгромила аргентинских соперников. Сентябрьский поединок завершился со счетом 3-2 в пользу наших соотечественников. Теперь теннисисты Казахстана снова вышли в мировую группу Кубка Дэвиса. Думаю, это очень весомая заявка на состояние и позицию Казахстана. Наши сборники, наша команда Казахстана. В частности, Кукушкин Михаил принес победное очко, которое решило весь исход матча. Теннис как вид спорта появился в нашей стране в 1933 году. Тогда эта спортивная игра была включена в программу краевых соревнований общества «Динамо». А через 3 года в одном из алматинских парков открылась теннисная школа. Теннис зарождался, скажем, в одном месте. Это сейчас Горький теннис-парк. Раньше это был парк Горького. Там, скажем, по собственной инициативе людей, занимающихся и увлекающихся теннисом, были построены корты. Первый президент Федерации тенниса – это Вельц. Он как бы и начал развивать теннис, пригласил сюда тренеров Союза, тогда еще из России, Российской Федерации, которые уже начали поднимать и воспитывать наших казахстанских теннисистов. С тех пор прошло более 80 лет. За это время появилось несколько десятков поколений теннисистов. Среди них Надежда Колупаева, Владимир Нагорный, Мадина Рахим и многие другие. Теннисистка по призванию, актриса в душе. Мало кто знает, что многократная экс-чемпионка Казахстана Валерия Хазова окончила знаменитый ГИТИС. Но работать по профессии не стала. Спортсменка осталась верна теннису. Поклонники до сих пор узнают ее на корте издалека. Ее фирменный удар справа трудно перепутать. Валерия виртуозно владеет ракеткой и мячом и считывает информацию о сопернике с первого взгляда. Таких условий раньше, как сейчас, у нас не было. Да? Вот мы с вами стоим. Летом у нас возможность была тренироваться. Здесь же на ЦСКА я тоже когда-то начинала свой теннисный путь. Вот. Но в зимний период случалось так, что тренировки у нас начинались с 7 часов утра. Потом я шла в школу. Потом, если была возможность, то приезжала на вечернюю тренировку. В настоящее время Валерия тренирует юных спортсменов. И мы, пользуясь случаем, решили получить ценные советы от профессионала. Айман, вот смотрите, самый простой способ правильно взять ракетку – это с ней поздороваться. Как бы мы с вами здоровались? Вот бы мы сейчас с вами здоровались. То же самое вы сейчас делаете с ракеткой. Правильно. Следующее, что у нас? Ноги чуть шире. Сейчас мы с вами выполним правильный удар справа. Вот замах. В локте немножко согнули. Локоть опустили, руку создали. По словам Андрея Квасова, в настоящее время идут регулярные тренировки отечественной сборной. По результатам жеребьевки в матче 1/8 финала Кубка Дэвиса команда Казахстана сыграет против сборной Швейцарии. Поединки состоятся со 2 по 4 февраля. Динара Исмаилова, Айман Кай, Ернур Айдарбек, Жанакун. Детская комната – личное пространство ребенка. Она в первую очередь должна отвечать его вкусам, интересам и фантазиям. К ее оформлению нужно отнестись с особенным вниманием. И для начала прислушаться к советам дизайнеров интерьера. «Мой дом – моя крепость» – это выражение прекрасно подходит к детям. Ведь уже лет в 5 у них появляются свои секреты. Им необходимо громко шепнуть по секрету всему свету свою тайну, но только без взрослых, где-то в уединенном месте и пусть даже под столом. Дети инстинктивно выбирают тот стол, где им удобно сидеть. Они садятся на тот стульчик, который им удобен, стол, который их привлекает, да. Который им подходит по высоте, который им располагает, им кладут свои ручки, ставят свои игрушки. В общем, дети вот на природных инстинктах выбирают то, что им удобно. Но тем не менее, такое понятие, как мода, достаточно устойчиво в нашей жизни. На вопрос, какая мебель для детей сегодня актуальна, специалисты отвечают следующее. В моде сейчас очень простой дизайн, изящные линии, натуральные цвета. И обязательно экологически чистый материал должен быть. Особенно для детей. Это дерево, покрытие на водной основе, природные цвета, цвета песка, воска. То есть должна быть продуманная конструкция, очень крепкая и функциональная, самое главное.
Сегодня уходят в забытье красочные кровати в виде всевозможных автомобилей, лодок и не только. На смену им пришел новый дизайн кровати, манежей, кресел, стульев и столов. Причем каждый раз в оригинальном исполнении. Белый цвет, он универсальный, он подходит и для мальчиков, и для девочек. Акцент делается на аксессуары, одеяло, подушки, цвет стен, освещение. Сейчас больше смотрят на то, что дети со временем вырастают. У нас мебель идет на любой возраст. И поэтому кровать в виде машинки для подростков уже как бы не подходит. И поэтому берут уже более такие возрастные кровати, то есть именно чтобы она подходила как для ребенка, за счет постельного белья делают акценты под игрушки, либо уже потом со временем, когда ребенок вырастает, естественно, уже меняется именно стиль комнаты, но не мебели. Мебель остается та же самая. За счет этого удобно. Детская мебель все больше становится мобильной и многофункциональной. Это очень важно, когда в семье несколько детей и у них общая комната. Татьяна Озарукова рекомендует, если в квартире недостаточно места, то можно сделать уголок, отделив детскую зону прозрачными стеллажами или ширмой. Достаточно приобрести письменный стол с надстройкой, куда помещается весь арсенал необходимых принадлежностей, а также двухъярусные кровати с выдвижными ящиками. Можно разобрать на две отдельно стоящие кровати. Потом в будущем. То есть это удачное вложение. То есть вы должны задумываться о том, что вы берете мебель не на один год, а на несколько лет. И учитывать при выборе мебели именно этот факт. Этот манеж рассчитан для детей от года до 7 лет. Он регулируется по высоте. А когда ребенок подрастет, его можно трансформировать в кровать с помощью специальных спинок, которые есть в комплекте. Пеленальный комод также легко можно превратить в обычный. Словом, все для удобства детей, а также их родителей. Динара Исмаилова, Роза Крыгбаева, Алексей Видовский, Жанакун. Шепелявость – дефект речи, при котором человек не может произнести правильно звук «с». Вместо него получается «ш». Малышу простительно, но у взрослого может вызвать дискомфорт. Как избавиться от недостатка, расскажет логопед-дефектолог Венера Балкибекова. Доброе утро, Венера. Венера, здравствуйте. Дислалия – научное название шепелявости. От чего же она возникает у детей? Давайте разбирать примеры у взрослых. Шепелявость, она возникает в логопедии, она используется термином «сигматизм». Это наиболее распространенная форма нарушения речи и у взрослых, и у детей. Это нарушение звукопроизношения свистящих и шипящих звуков. Существуют различные виды нарушений звукопроизношения. То есть это и межзубное произношение, да? Наверное, часто вы видите взрослых, которые говорят свистящие, шипящие звуки межзубно. То есть вот таким образом. Сумка, суба, да? Вот. Это и боковое произнесение, когда язычок уклоняется либо вправо, либо влево, и получается такое щечное произношение. То есть сейчас покажу вам. Шума, шок, например. Да? Бывает двугубное произношение, когда человек не говорит губами. То есть вот так вот. Шумка. Бывает и так, что смягчают эти звуки. То есть кончик языка упирается либо в нижние резцы, либо в верхние. Получается такое смягчение. Сюмка, там, карандаш, да? Такое вот, такая вот шепелявость. Ну, помимо этого, встречается редко, но бывает это горловое произношение, когда слышится храп такой, хомка, да, например. И носовое произношение, когда нёбная занавеска работает неправильно, и звук выходит через нос. Это бывает очень редко, но бывает. А почему важно исправлять этот дефект именно в детстве и до какого возраста у ребенка он допустим? До 5 лет считается нормой, да, и даже умиляет многих взрослых. Но уже после 5-летнего рубежа желательно уже обратить особое внимание родителям на коррекцию данного нарушения, потому что будут впоследствии трудности с общением и с обучением, естественно. Ну вот чтобы этих трудностей, Венер, не возникало, допустим, у взрослых, что же делать большим людям, если они не могут произнести такие слова, как, например, «Сашка», «Саша» или «Солнышко»? Ну, прежде всего, нужно обратиться к специалисту, который выяснит причину данного нарушения. То есть, с чем это связано? Либо у него неправильный прикус, либо неправильно работает нёбная занавеска, либо короткая уздечка, либо так сложилось, что в детстве он подражал таким взрослым, и, будучи уже сам повзрослев, произносит также неверно этот звук.
Вот, либо тугоухость, то есть причины различные, и нужно именно найти эту причину, чтобы помочь устранить. А вы можете посоветовать какие-то, может, упражнения или рекомендации, чтобы, может быть, наши телезрители могли сами это дома самостоятельно делать? Верно. Да, конечно. То есть если все-таки обнаружится, что проблема в язычке, то есть он недостаточно подвижен, то нужно сделать упражнение для язычка. Например, наказать непослушный язычок. Положить язычок на нижнюю губу и верхней губой похлопать по ней, произнося при этом «пя-пя-пя». То есть «пя-пя-пя-пя-пя» получается. Mm-hmm. Вот такое упражнение. Так сказать, для язычка, да? А? А-та-та для язычка, так да, сказать. Да, да. Это одно из упражнений. Что это еще одно самое из упражнений. Такое, наверное, достоверное? Я вам сейчас перечислю различные упражнения, а потом уже рекомендации скажу. Ну, то есть, смотрите, есть очень хорошее упражнение такое, называется «чашечка». То есть боковые края и кончик языка приподнят, посередине языка образуется желобок. Удерживать в таком положении язычок под... До 10, да, подсчитывая, повторяем 3 раза. Плюс еще можно сделать такое упражнение хорошее, киска сердится называется. Нижними кончиком языка упираемся в нижние резцы, язычок приподнимается и держим тоже в таком положении до 10, затем можем киску погладить зубами, да, то есть тоже такой вот небольшой массажик. Василь, ну да, если мы поговорили сейчас про упражнения для тех, кто все-таки таким дефектом страдает, Василь, я думаю, было бы логично спросить про советы, наверное, для тех. И рекомендации. И рекомендации. Кто хочет все исправить и произносить слова четко и правильно. Прежде всего, нужно обратиться к специалисту. Это обязательно, потому что нужен комплексный подход к данной проблеме. Здесь, возможно, и проблема, например, в зубочелюстной системе. Да? То есть тогда обязательно нужна консультация ортодонта. Может быть, проблема со сниженным слухом. Да? То есть тогда обязательно нужен отоларинголог. Әртестерге көп рахмет, эфирде жаңа күннің 28-ші қыркүйекке арналған саны. Берекелі бейсенбіде бізді көріп отырған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Бағдарламаны бұл күн айдары жалғастырады. В 1897 жылы қыркүйектің 28-ші күні қазақ әдебиетінің классигі жазушы Мұхтар Әуезов дүниеге келді. Осыдан 18 жыл бұрын дәл осы күні Ақтау қаласында Мұстафа Шоқайға арналған ескерткіш ашылды. Бүгін бүкіл әлемдік жүрек күні. 2005 жылы 28 қыркүйекте Қазақфильм киностудиясының аймағында Еуразия кинофестивалі аллеясы ашылды. Осыдан 11 жыл бұрын дәл осы күні Алматы зообағына ақ мүйіз тұмсықтылар әкелінді. Нұрлан Жұмабай, актер, әнші. Жақында Хабар арнасының тапсырысы бойынша түсірілген «Қария» телехикаясында басты рөлдердің бірін сомдады. Нұрлан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы таң, Нұрлан. Таңызды қалай бастайсыз, осыдан бастасақ? Енді сіздерге келердің алдында азанда тұрып, бет қолды жуып дегенде, таңғы шайымызды ішіп, сіздерге ат терлетке қалдық. Көтеріңкі көңіл күймен. Иә, өте керемет. Ал таңғы асқа қаншалықты мән бересіз? Енді сіздер енді өнер адамы болғаннан кейін таңғы асқа кейбір жағдайда бір уақыт болмайтын шығар, әлде қалай сізде? Иә, дұрыс айтасыз. Кейбір кездерде енді шыны керек таңғы асқа кішкене уақыт табылмай жатады. Бірақ сөйткен мен де енді бірақ өз басым таңғы асты жібермеуге тырысам. Өте жақсы. Қария телехикаясына түсіпсіз. Сол туралы айтып кетсеңіз бізге. Бұл жерде мен бір енді өте бір нашарлау, қазақша жалпақ тілмен айтқанда сұмырайлау адамның рөлін сомдайым, қарттар үйінің басшысының рөлі. Өте енді бір қатыгездеу, қулау адамның кейіпі. Енді ол жерде кастинг болды ма, қалай өттіңіздер? Иә, ол жерде міндетті түрде ондай жобаларға кастинг болады алдымен. Кастингпен өттім, режиссер өзімен таңдады. Осы рөлге сіз лайықсыз, дұрыс келесі деп. Мына актерлармен жұмыс істейтін өзі бір мамандар бар.
Солар шақырды, келіп кетіңіз, видео проба жасып кетіңіз, сізді көрейік деп. Сосын барып жасадым, көп ұзамай бір-екі күннің ішінде өздер хабарласып, сол рольға шақырды. Роль өзіңіздің ойыңыздан шықты ма, көңіліңізден шықты ма? Енді онда шықты шықпат деп айта алмаймын шыны керек. Сіздің бар талантыңызды ашалды ма? Иә. Бірақ енді сырт көзбен сыншы дейді ғой, бірақ дегенмен өзіңізді қарап былай. Бұның бәрін, бұл сұрақтардың бәрін енді көрерменге қою керек деп ойлаймын. Неге десеңіз, көрермен ғой, бағаны беретін де, көтеретін де, түсіретін негізі мына өзіміздің көрермен. Енді бір әттеңай деген тұстары болды ма деген. Енді әттеңайсыз осылай былай ойналым керек еді деген. Негізі әттеңайсыз болмайды. Өзім өте қатты сын көзбен қарайтын адаммын өз өзіме, шынымды айтсам. Әттеңай сәттері әрқашанда болып тұрады, көп те негізі. Жағымсыз кейіпкердің образын бірінші рет сомдадыңыз ба? Жоқ, негізі бірінші рет емес. Бұл бір үшінші рет ау деймін, қателеспесем. Тек қана жағымсыз рөлдерді ойнайсыз сонда, иә, Нұрлан? Жоқ, жағымды да бар арасында. Өте жақсы. Енді мынау актерліктен бөлек өзіңіздің тағы да әншілік қырыңыздан да танытып үлгеріпсіз. Жақында ғана сол жұмыс бойынша атқарып жатыр екенсіз жұмыстарды. Толығырақ айта кетсеңіз. Иә. Негізі 10 жылдан астам өзім мына актерлық мамандықты бітіріп келгенде 2001 жылда ол кезде енді өкінішке орай Қазақстан киносы онша енді-енді дамып жатқан түрі болатын шыны керек. Сосын 10 жылдан астам көптеген осы қаланың түнгі клубтар дейді, түнгі мынандай ресторан, кафе дейді. Сол жерде өзім 10 жылдан астам өлең айтқам, әнші болып, жүргізуші болып істегем. Бірақ көкейде әрқашанда ішімде жүретін осы бұйыртса сахнаға шықсам, профессионалдық тұрғыда осы әншілікті де қатар алып жүрсем, актерлық мамандықтан бөлек, иә. Түсінікті. Қоржыныңызда қанша ән бар? Аллаға шүкір, қазір енді 4 ән жазылып жатыр. Бірінші әнді кеше ғана хабар арнасына қызықтаймыз бағдарламасын тұсауын кесіп, түсіп қайтқан жайымыз бар. Енді сіздің стиліңізді білейікші, жалпы ән айту мәнеріңіз, сіздің сонда басқалардан ерекшеленетін тұстарыңыз қандай? Енді өзім шынымды айтсам, лирикалық әндерге, иә, бағытқа көп жақсы көретін әншімін, еркір. Бірақ енді Қазақстан эстрадасында жай ғана лирикамен қиындау болады. Сондықтан кішкене ырғақты әндер де керек, той әндер де керек демекші, оны жасыратын ештеңе жоқ. Сондықтан сол стильдегі жұмыс істеп жатырмыз, лирикамен ырғақты әндерді жазып. Енді ән таңдау барысында продюсеріңізбен бірге ақылдасасыздар ма, әлде жеке өзіңіз таңдап жасай бересіз? Жоқ, міндетті түрде продюсер мырза, ол әрқашанда материалды табатын сол кісі. Бірге отырып сөйлесіп, ақылдасып, пішіп дегендей сөйтіп бір неге келеміз, бір ортақ ойға келеміз. Түсінікті. Бейнебаян түсіретін ойыңыз бар ма? Иә, құдай қаласа осы жақын арада бейнебаянға кірісіп жатырмыз, түсірейін деп жатырмыз. Қазір сол дайындық үстіндеміз. Енді менің ойымша бейнебаян қажет сияқты қазіргі таңда, иә. Онсыз енді, иә. Ал енді актер ретінде алдағы уақытта тағы басқа да жобаларда өзіңізді көріп қаламыз ба, әлде тек осы қариямен жеке қаламыз ба? Жоқ, бұйыртса көре жатарсыздар деп үміттенемін. Неге десеңіздер, қазір өте көп нелер, ұсыныстар түсіп жатыр. Иә, көп ұсыныстар түсіп жатыр басқа тележобалардан да. Алла қаласа өздеріңіз көзайым болып көресіздер деген үміттемін. Жалпы сіздің жүрегіңізге актерлық жақын ба, әлде әншілік жақын ба? Осы сұрақты шынымды айтсам, көп жерде қояды. Қайсы таңдайсыз, иә, қайсы таңдайсыз, мына жақты ма, мына жақты ма? Енді ауырлық ешқандай түгі жоқ, шыны керек ол адамның өзіне байланысты. Өз өзіңе сенетін болсаң. Енді қайсы жақын сізге? Екеуі де деп айтайыншы, шыны керек. Күлкілі болса да, бірақ екеуі де. Енді мамандығыңыз актер? Мамандығым актер, иә. Бірақ енді шынымды айтсам, екі жақты да қимаймын. Екі жаққа да көңіл бөлгім келеді, сондықтан екеуі де қымбат. Екі кеменің басын ұстаған солай деп жатады. Меніңше сегіз қырлы бір сырлы жігіт. Әрине, қазақ азаматы болғандықтан сондай болу керек. Ал енді Нұрлан, бүгін бағдарламамызға келіп жақсы сұхбат бергеніңізге рахмет. Өзіңізге творчестволық табыс тілейміз. Енді әлі де болса көрерменнің көзайымына айналатын тағы да бір тың жобаларды өзіңізді көріп қаламын деген үміттеміз. Енді өзіңізден таңғы тілек сұрасақ көрермендеріңізге. Мархабат. Ал енді құрметті көрермен, құрметті қазақстандықтар, әр атқан таңдарыңыз әрқашанда қызыққа толы болсын, бақытқа толы болсын. Еліміз тыныш, жеріміз аман болсын. Әрқашанда осындай бейбіт өмірде, керемет күндерде кездескенше. Ой, рахмет. Көп-көп рахмет. Істеріңізге береке тілейміз. Әумин, айтқаныңыз келсін. Ал енді кезек бейнематериалда. Алматыда Шығыс базары атты тоқыма өнерінің халықаралық фестивалі өтті.
Шығыстың тылсым өнерінен сыр шертетін бұл фестивальде Орта Азия елдерінен бөлек Ұлыбритания, Словакия, Германия смерлерінің авторлық туындылары ұсынылды. Бұл біздің ұлы дала өркениетін сонау ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрі біздің қайта жаңғыру десек болады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында өзі елбасы біздің ұлттық кодымызды сақтай білу, ұлттық кодты сақтай білу арқылы болашаққа бағдар жасаймыз деп нақты айтады. Ұлттық кодтың бір бөлігі осы біздің ғасырлар болып қалыптасқан мәдениетіміздің бөлігі осы құрақ жасау өнері. Қазақстандағы құрақ құрау шеберлері қауымдастығының президенті Тамара Штрошерер қауымдастықтың мақсаты еліміздің қолөнер шеберлерінің деңгейін көтеріп, жұмыстарын жетілдіру дейді. Целью изначально ассоциации көпшілік құрап тігу қазақтың дәстүрлі ұлттық құрақ өнерімен шектелет деп ойлайды. Шындығында да бұл күллі әлемнің 100 мыңдаған шеберлері мен өндірушілері жұмылдырылған биік өнер және өте үлкен индустрия. Фестивальдің мақсаты қазақстандық құрап тігу өнерінің шеберлерін халықаралық деңгейге көтеріп, оларды тың ізденістерге шабыттандыру. Бүгінде көптеген танымал дизайнерлер құрақ құрау техникасымен жасалған топтамаларын ұсынып жатыр дейді британдық басылым редакторы Гауһар Каппарова. Сән әлемде өнердің бұл түріне деген қызығушылық атаңызға айналған. Ив Сен Лоранның арқасында пайда болған. Ол 1971 жылы құрақ құрау техникасымен декоративті элементтері бар үлгі жасап, жаңа тренд қалыптастырды. Құрақтың шығыстық үлгілері көптеген ұлы дизайнерлердің шығармашылығында анық байқалады және үнемі сәнде болады. Көрмеде отандық шеберлердің қолынан шыққан 60 квилт көрсетілді. Көрме аясында қолөнершілер шетелдік іскерлердің шеберлік сыныптарына қатысуға мүмкіндік алды. Айкерім Оман, Ильхам Аюпов, жаңа күн. Бильярд ойынына баланы қай кезден бастап берген дұрыс? Оның қандай пайдасы бар? Кері тұстары кездесе ме? Бірге білейік. Қайырлы таң, Жезан. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бильярдтың пайдасы мен зиянын айтып берсеңіз бізге. Бильярдтың пайдасы ол спорт түрі, бильярд. Ол ойнағанда әрқашан қозғалыста жүреді. Адамның логикасын нығайтады. Зияны? Зияны, ешқандай зияны жоқ. Енді бильярд ойнаймыз ғой енді. Бильярд ойнаған кезде бір неше мың шақырым жүріп тастайды дейді. Бір партияны бітірген кезде сағат бильярдты айналып ойнайтын болсаңыз, 5-6 километр жүргеннен кейін болады. Баланы қай жастан бастап бильярд ойнайды? Негізі 7-9 жастан беруге болады. Одан ерте-ерте. 7-9 жастан беруге болады. Ешқандай зияны жоқ. Ешқандай зияны жоқ. Мысалы айта кететін болсақ, қазіргі үш дүркін әлем чемпионы бильярдтан Қаранеев Алихан Ансарұлы осы 9 жасында келген бильярдқа. 12 жасында Ресей Федерациясында өткен байқауда Мәскеуді бағындыр деген байқау болған. Сол байқауда бірінші орынға ие болған жасөспірімдер арасында. Сол үшін ешқандай жастық болмайды. Ал біздің елімізде бильярд үйірмелері бар ма? Біздің елімізде бильярд үйірмелері бар. Бильярд үйірмелері федерациялар бар. Әр қаламыздың әр несінде, Таразда, Шымкентте, Шығыс Қазақстан, Ақтөбеде, барлық жерде үйірмелер бар. Ал енді осы бильярдқа байланысты әртүрлі жарыстар өткізіліп тұра ма, яғни чемпионаттар? Жыл сайын әлемдік чемпионаттар өтеді. Иә. Алып қарайтын болсақ, осы уақытқа дейін 20 әлемдік чемпионат болды. Соның 10 чемпионатын біздің қазақстандық бильярдистер алды. Оны айта кететін болсақ, 4 дүркін әлем чемпионы Қаныбек Сағындықов, қазақ азаматы. Одан кейінгі 3 дүркін әлем чемпионы Алихан Қаранеев, Ансарұлы, Әуез Елубаев, Ернар Чимбаев, Әлібек Омаров, осы азаматтар. Енді бильярдқа қатысты жаттықтырушылар бола ма? Осы бильярд спортын үйретеді. Бізде мысалы өзінде жаттықтырушылар бар. Иә. 4-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін тегін жаттықтыру болады. Мысалы енді бильярд ойнап жатады ғой енді. Сол кез біз енді телеарнадан көрген кезде жаттықтырушылар отыра ма жерде? Әлде жеке өзі ғана спортшы келе ма? Жоқ,
жаттықтырушылар болады қасында. Болады ғой. Ал мына бильярд ойынына деген қыз-келіншектердің көзқарасы қандай? Қызығушылықтары қандай? Қыз-келіншектер бізде әлем чемпионатында қыздар арасында жарыстар болады. Қыздар көп, бізде чемпиондар да бар. Қазақ қыздары бар ма? Қазақ қыздары бар. Ал енді алдағы жарыстар туралы айта кетсеңіз. Алдымызда жарыстар бар. Түркменияда болатын жарысқа барамыз, әлемдік чемпионатқа. Соған дайындалып жатырмыз. Ал енді сол бильярд спортына байланысты жарысқа барған кезде жас ерекшелер ескеріле ме? Мысалы, манчадасқа дейін болу керек деген сияқты. 18-ден жоғары. 18-ден жоғары болды. Шерас, көп рахмет сізге. Сізге де рахмет. Бағдарламамызға келіп, аталған спорт жайлы толыққанды мағлұмат бергеніңізге. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет. Сәттілік тілейміз. Алғаш рет әуе шарларын 1709 жылы бразилиялық Гусман ойлап тапқан. Ал іс жүзінде әуеде ұшудың пайда болуына ағайынды француздар Жак Этьен мен Жозеф Мишель Монгольфелер орасан зор ықпал етті. Қазіргі таңда жыл сайын ақыштағы Нью-Мексика штатында өтетін әуе шарлар фестивалі жақында елімізде алғаш рет ұйымдастырылды. Бүгінгі фестиваль отбасылық құндылықтарды сақтау аясында ұйымдастырылып отыр. Жобаның мақсаты халыққа керемет көңіл күй сыйлап, қайталанбас әсер қалдыру. Барлығымыз бала күнімізде көкте құстай қалықтап ұшқымыз келді. Ұшқыш болуды армандадық. Бүгін міне қала тұрғындары мен қонақтары әуе шарларына отырып, аспанға қарай көтерілудің мүмкіндігіне ие болды. Ұйымдастырылған әуе шарлар фестиваліне көршілес Ресей елінен келген қонақтар іс-шараның жоғары деңгейде өтуіне өз үлестерін қосты. В этом году у нас уже международный уровень. Фестиваль халықаралық деңгейде өткізілуде. Қазақстан шарларымен қатар Ресей мемлекетінің әуе шарлары көкке ұшырылуда. Ресей елінде бұл дамыған спорт түрі болып табылады және фестиваль дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіледі. Қазақстанда алғашқы рет ұйымдастырылып отырған әуе шарлары фестивалі талайды таңдандырып, әсіресе кішкентай балаларға тамаша көңіл күй сыйлады. Мынау бүгінгі болып жатқан мереке көңілден шығуда, шарлар әдемі, жақсы көңіл күйдеміз, жақсы әсер алып жатырмыз. Әуе шарын ойлап табудағы негізгі мақсат адамның көңіл күйін көтеру. Шармен аспанда қалықтап ұшу, парашюттен секіру немесе мотоспортпен айналысқандай күйге бөлейді. Демек қатты толқыныс сезіміне бөленгенмен жеңіл әрі жағымды әсер аласыз. Назерке Еркебай, Алексей Видовский, Жаңа күн. Жаңа күн бағдарламасын әрғай жалғастырамыз. Кезек таңғы кофе айдарында. Қайырлы таң, қымбат көрермендер. Эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофедары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонағымыз танымал композитор, әнші Ильяс Байбосынов. Қайырлы таң, Ильяс, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош көрдік. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жаман емес. Ильяс, енді өзіңіздің соңғы жаңалықтарыңызбен бөліссеңіз. Қазір таңда жаңа әндер жазылу үстінде. Бір жақсы жаңалығым бар. Ол бір жаңа есім. Қазір есімді айтпай қояйын. Бір арумен дуэт жаздық. Әннің аты Америка Европа. Әннің атын айтып қояйын. Ол да әзіл ән. Әзіл дейтін әзілім енді тақырып қой, енді махаббат жайлы, бірақ көңілді. Көңілді. Алдағы уақытта ол әншіні көре жатырсыздар. Сондай жаңалығым бар. Тағы да жаңа әндер жазылу үстінде. Жалпы енді концертке байланысты айтып қалдыңыз. Танымал жас композиторлардың арасында сіз өзіңіз ерекшеленіп, есеп беру кешіңізді, концертіңізді бердіңіз. Ол жерде танымал өнер иелері де өнерін көрсетті, сіздің әндеріңіз орындады. Қысқаша сол концертке тоқталып, айтып өтсеңіз. Енді ол концертке де көзді ашып жұмғанша бір жылдың көлемі болып қатты. Енді уақыт деген қазіргі таңда жылдам өтіп өткен сияқты мен үшін. Енді алдағы уақытта сондай концертті өткізуге тағы да ниетім бар. Енді одан да ауқымды көлемде өткізетін ниетім болып отыр енді. Өйткені қазір ол концертке қарағанда, ол концерттегі айтылған әндер қарағанда тағы да көптеген әндер жазылды. Заттыбек ағамыз бір ән жазын, Заттыбек ағамызға. Тамара Сар, мен Ханзада тобына Сағыныш сыры деген ән жазып. Және де Нұрмұхамед Жақып деген
кішкентай жұлдыз балапан. Ол бауырыма бір ән жазып бердім деген сияқты жаңағы көптеген әндер жазылу үстінде. Құдайға шүкір, репертуар жеткілікті. Репертуар жеткілікті. Мен бұйырса, келесі концерт бұдан да керемет болады деп ойлаймын. Қазір ойлап қарасам, әрине болғаннан болады сығызық демекші, ол концертті де әйтеуір оңай болған жоқ. Қиындықтар болды, алғашқы концерт. Қиындықтар туындайды, оны жеңе біліп, қазір өсім қорқынышты бір соны бір үрей болады да, соны қалай өткіздім деген сияқты. Жалпы өзіңіз композитор ретінде айтыңызшы, сізге қай композиторлардың әндері көбінесе ұнайды? Кімдердің әндерін орындайсыз? Мен мысалға Нұрлан Еспановтың ағамыздың әнін орындаймын мысалға. Ана Арман Дүйсеновтің әндері ұнайды, Ұлықпан Жолдасовтың әндері ұнайды. Ол кісілерге қолқа сап қойдым, маған ән керек. Арман Бексұлтан ағамыздың әндері ұнайды. Мен біздің жоғарғы буындар ғой. Өзімнің замандас достарым бар. Қуаныш Сәлімбаев деген бауырымның бір әнін орындап жатырмын жақында. Псевдоним мистер Куна деп қояды. Қуаныш Сәлімбаевтың әнін орындаймын. Сол сияқты әндерді орындай беремін, өзіме әні ұнаса болды. Ал жалпы өзіңіздің жаңағы хит деп қалдыңыз. Өзіңіздің хитқа айналған әніңіз бар ма енді? Өзге әнші орындаған әнді өзіңіз орындаған? Енді мен өзім паспортым деп айта аламын, Қайрат Түнтековтің «Мөлдір тұнық көздерін» деген атты жаңағы әнім. Мысалы соның атын қатты мега хит болған сол ән негізі. Өйткені ол ән қай жыл, осыдан бір 7-8 жыл бұрын хит болған шығар. Әлге дейін тыңдалып келеді. Сол әннің атын қойып, концертті сол әннің атынан қойдым әдейі. Өйткені менің нөмір бірінші хитім деп айта аламын. Ілияс, енді таңға көңіл күй сыйлап, өзіңіздің бір әсем әніңізді көрермендерімізге орындап берсеңіз. Әнім бар жаңағы, сөзі Ринат Сайтов. Әні өзімдікі тағдыр дегені, сондай мағыналы қарапайым, сол жүрегіме жақын, соны орындап берсін. Бақыт деген не деген, бір сұрақ бар жауапсыз. Мен уақытқа теңерем, бірақ ол да тағатсыз. Емес екен байлықта, басқасы да тым алыс. Бақыт деген қаймықпау, бақыт деген қуаныш. Тағдыр, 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 тым қиын деген мен. Сол бір, сол бір, сол бір, үмітке сенем мен. Маған бақыт деген болмайды деген мен. Әрбір атқан таңнан бақытты көрем мен. Бақытты көрем мен. Бақытты көрем мен. Керемет, тамаша. Рахмет. Мен негізі сол 11-ші сыныпта жаздым, ең бірінші. 11-ші сыныпта жазымды сонымен. Кейін, универге түскеннен кейін, универ ой жүрде жаңағы неше түрлі композиторларды көресің, әндерді көресің, сонымен қоя салдым. Менікі олардың қасында 10-ші емес болып қалды да. Сонымен көш әлі профессионал деңгейге жетпеппін ғой. Әнімді айтып жүре берейін деп ойладым. Кейін күндердің күнде енді сабағымызды оқып, үйтіп-бүйтіп, 3-ші курсқа жеткен кезде қайтадан сол жаңағы шабыт ашылып, сол үшінші курстан бастап қайттан кірістім. Сол кіріскеннен жаңағы әлі жазып келедім. Арасында әрине үзілістер болды, тоқтап қалған кездер болды. Жаңағы шығармашылық тоқырау дейді ғой. Кейде сондай болады. Гитара ұстағым келмейді деген сияқты. Ал кейін мысалы бір ән шығып, біреу орындап жатса, одан сайын шабытын жасын концерт берерден алдында кәдімгі күштен де болды. Концерт берерден алдында бір 2-3 ән маған себеп болды. 2-3 ән шықты, содан басталып кетті ғой ары қарай. Ілияс, енді бізге бүгін алтын уақытыңызды бөліп, келгеніңізге көптен көп рахмет. Шығармашылығыңызға тек қана шабыт тілейміз. Осы орайда біздің көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Құрметті көрермендер, сіздерге тек қана жақсылық, бақыт тілеймін. Аспандарың ашық және көңілдеріңіз өте көтеріңкі болсын. Тек бақытты күндерде кездесейік. Рахмет.
Ал құрмет көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз танымал композитор, әнші Ильяс Байбосынов. Кезекті таңғы кофе дарында кездескенше. Астанада реабилитологияның басым бағыттары атты 5-ші халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция әлемнің 13 елінен келген 300-ден астам профессор-дәрігерлердің басын қосты. Шара UMS корпоративтік қоры балаларды оңалтудың ұлттық орталығының 10 жылдығын арнап ұйымдастырылған. АқШ, Германия, Италия, Корея, Словения, Ресей сияқты әлемнің жетекші реабилитолог және курортолог мамандары жүйке жүйесіне зақым келген, сал ауруына шалдыққан балаларды сауықтыру жолдарын талқылады. Балаларды оңалтудың ұлттық орталығында 10 жыл ішінде мүмкіндігі шектеулі 40800 бала емделіп, олардың ішінде 600 бүлдіршін өздері жүріп тұруды үйренген. Бастысы инновациялық технологиялары, ол мына компьютер мен балалардың компьютерлық технологиялары, мынандай робот технологиялары, солар қабылданады. Онан кейін ботулина ем жүргізіледі, ол диспорт деген дәрі бар. Солына мынандай тырысып тұрған бұлшық еттерге салса, бұлшық ет сол тырысқаны босайды. Онан кейін бала жаңағы аяғына тұра алады, жүре алады, басқа да қимылдарын жасай алады. Сондай методикалар өте көп. Монтессори педагогикалық методика бар. Ол методикада біз енгізгеміз 10 жыл бұрын. Содан қазір бізде 3 кабинетіміз бар. Орталықтың 172 маманы әлемнің 22 еліне барып біліктілігін арттырған. 14 елден мамандар шақыртылып, 45 шеберлік сабағы ұйымдастырылған. Орталықта ем алатындар саны жылдан жылға артып келеді дейді орталық мамандары. Көңіл көншітеді, себебі бүгінде елімізде жүйке жүйесі зақымдаған 70 мыңнан астам бала бар. Оның 15 мыңы сал ауруына шалдыққан. 10 жылдың ішінде 20 мыңнан астам пациент шықты. Қазір енді дәп басып цифрлары қолында жоқ. Өкінішке орай, солардың ішінде шамамен 15-16 пайызы өз аяқтарымен жүріп кетті. Талай баланың тұсауы кесілді. Алғашқы осы орталықта тұсау кесу рәсімін жүргізген өте қадірлі де құрметті адамдардың арасында біздің елбасымыз да болды. Сол тұсауын кескен балалардың алды осы кезде университетті оқып жатыр, колледждерді оқып жатыр, мамандық иелері болып жатыр. Сонда жетістікке жеткен Әбілда Шерғали мектепте үздік оқушы. Өзі емделген оңалту орталығының 10 жылдық туған күніне арнайы келіпті. Мен осы орталықта 2008 жылдан бері келіп жүрмін. Мен осы орталықта 6 жасымнан жүрдім. Мен осы орталықтағы Гүлмира Базарбаевна және де сол орталықтың директоры Бөлепбаева Шолпан әпкеге рахметімді айтамын. Қаратқан қарап қалмайды дейді ғой. Мына бір медицинаға ғана нетпей, бұлардан алған тәжірибеңді үйіне апарып оны жалғастыру ата-ананың бір міндеті деп ойлаймын. Мысалға біз осы жақтан сабақ аламыз. ЛФК-сы бар, барлық нелерін бәрін үйретеді. Қосымша, мысалға 24 күнге біз келдік бе, соңғы күндері 22-23 күндері ата-аналардың өзінен емтихан алады. Осы балаға жасалған әрбір тәжірибені ата-ана мысалға ұғып алсын депті. Сөйтіп емтихан алады. Біз әрқайсымыздың емтихан алып жатты. Артынша үйге барып осыны біз жалғастырдық. Соңында дәрежесі әр медицинаның, әр ата-ананың бұл міндеті ғой деп білемін. Мұндайда сенің табаныңа кірген тікен менің маңдайыма кірмеді ме дейтін ата-ана төзімді болу керек дейді Әбілданың әжесі. Ал Әбілда өз құрдастарына ақылын айтты. Мен оларға оңайлықпен берілмеңдер, кейін тырыссаңдар жүріп кетесіңдер деп ақылымды айтамын. UMS корпоративтік қоры балаларды оңалтудың ұлттық орталығына еміздегендер елдің түкпір-түкпірінен келеді. Алдын ала тіркеліп, портал арқылы мемлекет есебінен тегін ем алуға мүмкіндігі бар. Қолөнер бұйымдарын не үшін таңдайсыз? Әрине, ең алдымен жақсы сапасы мен табиғи таза өнімдерді пайдаланатындығы үшін. Біздің қазақтардың үлкен апаларымыздың істеп жүрген өздерінің қол өнері ғой.
Үлкен әжемнің қасында отырып, кішкентайымнан көзім үйренген. Үлкен әжем сондай іскер адам еді. Соның қасында отырып үйренген заттарым. Енді жұмыс істеп жүрген кезде уақыт болған жоқ, мән берген жоқ. Біз енді зейнетке шыққан кейін уақытым мол. Сонан кейін өзіме ұнайтын заттар болғаннан кейін әйтеуір бір затпен айналыссам деп ойлайтын едім. Солай келдім. Ас үйге қажетті бұйымдарды жасай бастадым. Табақтың астына қоятын, ыстық заттарды ұстайтын. Содан кейін бертін келе мына кішкентай-кішкентай сумкалардан бастадым үлкенге. Оған өзім немерелерімнің кигізетін жилеткідерін жасадым. Төр көрпелер жасай бастадым, жастық. Содан кейін мына үлкен-үлкен төсек жапқыш сияқты, көрпе сияқты сұраныстарға байланысты. Күләйхан Өтешова барынша заман ағымынан қалмай құрақ құрауды ұтымды пайдалануға тырысамын дейді. Мысалы, мына қол сөмкелер өте сәнді әрі ыңғайлы. Ал бұл жігіттің есімі Әділ Абдулхаимов. Қол өнер шебері. Шеберханасында ерекше көрпелер дайындалады. Бұл көрпелердің басты ерекшелігі ол таза түйе жүнінен жасалған. Қылшықтары ештеңесі жоқ, жуылған иісі жоқ, таза түйе жүнінен жасалған. Түйе жүні адам денсаулығына пайдалы. Аяқ буындары сырқырағанда, сарсу жиналғанда ем болады. Көрпеге пайдаланатын түйе жүнін мұқият іріктеп таңдап аламыз дейді Әділ. Әсіресе сәбилерге өте пайдалы. Себебі таза табиғи өнім болғандықтан терлетпейді, қалыпты температураны ұстап тұрады. Көрпе тысы да таза мақтадан әзірленген матамен қапталады. Бөбектеріміз үшін барынша зиянсыз заттарды қолдануға тырысамыз. Мысалы, ойыншықтар. Кейде жылтырағанның бәрін құрамына мән бермей алып жатамыз. Ал қолөнер шебері Анастасия тек табиғи өнімдерден жасалған ойыншықтарды алуға кеңес береді. Использовать в основном. Біз балаларда аллергия туындамас үшін табиғи материалдарды пайдалануға тырысамыз. Чтобы не вызывать аллергию у деток, их можно стирать в стиральной машине. Оларды кір жуғыш машинесінде жууға болады. Түсі шықпайды, өңін бермейді. Көбіне біздің қоршақтар тұтынушыларымыздың ең сүйікті ойыншықтары атанып жатады. На изготовление игрушек уходит. Ойыншықтардың көлеміне, жасалу әдісіне байланысты әртүрлі уақыт кетеді. Мысалы, шағын ойыншықтарға тоқымасы ұсақ болғандықтан 1-2 сағат жұмсалады. Үлкенірек ойыншықтарға да шамамен осындай уақыт кетеді. Кейде 2-3 күн дайындалатын ойыншықтар да бар. Ең бастысы бар бұйымдарымыз сапалы болып, балаларға қуаныш сыйласа дейміз. Сидительно от полутора часов. Шеберлеріміздің қолдары дерт көрмесін дейміз. Денсаулығымыз бен қоршаған ортаға зиянсыз заттарды тұтынайық. Айгерім Аман, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Бейсенбі берекелі істердің бастамасы болсын. Эфирде жүздескенше. Доброе утро всем, кто только что присоединился к нашей программе. Напомним, сегодня уже четверг, 28 сентября. Наши коллеги закончили свою часть эфира, а мы продолжаем дарить вам хорошее настроение. В Великобритании разработали селфи-камеру, которая следит за состоянием продуктов внутри холодильника. Прибор напоминает, когда срок годности запасов подходит к концу, а еще подсказывает рецепты блюд, которые из них можно приготовить. Вашему вниманию еще больше интересных новостей из мира науки и культуры. Впервые за 30 лет хор Сикстинской капеллы выступил в США. Коллектив посетил три города – Нью-Йорк, Вашингтон и Детройт. Старейший хор мира исполнил произведения эпохи Возрождения. Сегодня в составе нашего коллектива 20 мужчин и 30 мальчиков. В 2016 году мы получили престижную награду, которую присуждают в области классической музыки. Признаюсь, мы с большой радостью выступили в США. Это последний мужской представитель северных белых носорогов в мире. Его зовут Судан, и ему 44 года. Он обитает в заповеднике Ол-Паджета в Кении. Рядом с ним живут две самки – Фату и Наджин. И все они особенные, ведь сегодня на земле живут три северных белых носорога. Чтобы обеспечить животным надежную защиту от браконьеров, их круглосуточно охраняют. У Судана хороший аппетит, он любит есть траву. А еще очень нравится, когда ему гладят живот, и когда мы гладим его за ушами.
На прибрежных склонах гор Центральной Калифорнии биологи внимательно следят за кондорами. Это одна из самых крупных птиц в мире, которая находится под угрозой исчезновения. Еще 35 лет назад популяция калифорнийских кондоров составляла 20 особей, а сегодня их уже 450. Ситуация улучшилась благодаря специальной программе по защите и восстановлению численности этих редких птиц. В этом году зоопарк Сан-Диего отметил рождение 200-го кондора. Птенцы здесь живут около года, за этот период их готовят к жизни в дикой природе. Двенадцать лет назад на территории киностудии «Казахфильм» прошла торжественная церемония закладки аллеи фестиваля «Евразия». В 2006 году Нурсултан Назарбаев принял участие в открытии монумента независимости Казахстана, установленного в Вашингтоне. 6 лет назад в Алматы состоялась презентация 50-томного полного академического собрания сочинений Мухтара Ауэзова. Другие значимые события этого дня в обзоре наших коллег. В 1995 году был принят конституционный закон о выборах в Республике Казахстан. 18 лет назад была утверждена концепция государственной молодежной политики Республики Казахстан. 17 лет назад в Алматы состоялся двухдневный международный конгресс «Наследие Аль-Фараби и мировая культура». В 2005 году в Цюрихе состоялась церемония открытия Ассоциации «Казахстан-Швейцария». 5 лет назад, по случаю 20-летия дипломатических отношений Литвы и Казахстана, в Алматы открылся цикл выставок «Расшифровать код современности». В 2015 году в Ахсу установили мировой рекорд. Там переработали 4 тонны 250 килограммов корнеплодов и приготовили в 54 котлах 19 254 порции картофеля фри. Если вы сегодня отмечаете день рождения, значит, вы человек практичный, последовательный и наделены деловой хваткой. Нумеролог Айсулу Ахимова сейчас расскажет всем нам, каким же будет 28 сентября для каждого, без исключения. Доброе утро, дорогие друзья! На календаре сегодня четверг, 28 сентября 2017 года. Цифра дня по нумерологии 29. Цвет дня, который неплохо усиливает этот день, в одежде либо в аксессуарах смело можно использовать в оранжевых, апельсиновых и кирпичных оттенках. Число удачи 2. День на самом деле очень сильный, и он связан с прогрессом и ростом. Очень важно при этом не тратить свою энергию на пустое соперничество и на пустую конкуренцию. Направьте все силы на решение задач, и именно правильно расставленные приоритеты будут способствовать вашему успеху в скором будущем. Также этот день связан с обучением и новыми знаниями. Помните, все то, что вы сегодня получите, будет для вас не случайным, не однозначным и останется с вами надолго. В основе дня рассудительность, спокойствие, рационализм и уединение. Постарайтесь также не давить на своих подчиненных, если вы находитесь в позиции руководителя. Вторую половину дня очень хорошо посвятить творчеству, а именно музыке и рисованию. Вечер завершите компанией близких вам людей. Хорошего вам дня и добрых положительных эмоций. Хотите освоить музыкальный инструмент? Преподаватели советуют уделять занятиям хотя бы 15 минут в день. Надеемся, что вы не оставите игру на гитаре, даже когда наши видеоуроки закончатся. Вот и подошел к концу телевизионный курс обучения игре на гитаре вместе с преподавателем Арсеном Джилкибаевым. Как выяснили наши корреспонденты, это только со стороны кажется, что научиться исполнять композиции на музыкальном инструменте легко и быстро. На самом деле это сложно. Но если разложить произведение на партии и определить, как вы будете играть аккордами или вести мелодию, все становится гораздо проще. Раз и два. Отлично. Ну, я смотрю, вы хорошо запомнили, где и как что играть. Единственное, мне нужно будет сделать вам замечание. И, к сожалению, это касается большинства начинающих гитаристов. Вы сейчас играете теми пальцами, которыми вам удобно играть.
Как правило, у людей развиты, ну, самые развитые пальцы – это указательный, самый развитый, средний и большой. А безымянный и мизинец, они у нас, ну, такие немножко ленивые, скажем так. Вот. И, естественно, у нас возникает во время игры большое такое желание, соблазн играть теми пальцами, которыми у нас получается играть. Вот это большая ошибка, потому что нам необходимо во время игры развивать все пальцы. Поэтому нужно будет вспомнить все то, что я вам говорил на предыдущих наших занятиях. За 7 телевизионных занятий мы выяснили, чаще всего на гитаре играют не по нотам. Достаточно изучить лады и нумерацию струн. Также мы узнали, как настраивать на слух или при помощи камертона необходимую высоту звука. Через определенное время вы посмотрите, есть у вас результат, насколько он хороший и так далее. В среднем, чтобы научиться каким-то базовым вещам, необходимо не менее 3 месяцев беспрерывного обучения. Наши уроки доказали, что в кратчайшие сроки можно овладеть элементарными навыками игры на гитаре. Главное в этом деле – ваше упорство и желание. Динара Исмаилова, Мируэрт Нургалиева, Ильхам Аюпов, Жанакун. IELTS – это сертификат, подтверждающий ваш уровень знания английского языка. Как готовиться к этому лингвистическому экзамену, нам объяснит специалист в этом вопросе Асель Смаилова. Доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро. Асель, расскажите, IELTS – это всего лишь один из языковых тестов. И в чем его особенность? Как бы я сказала, то, что имеется достаточно много экзаменов по английскому языку, но IELTS – это тот, который принимается в большинстве стран в Британии, в Америке. И он как бы достаточно удобен для сдачи, потому что там разговариваете, например, с самим носителем языка, и как бы достаточно понятный формат экзамена. Ну хорошо, здесь стало все понятно. Но кто же эти люди, которые сдают IELTS, и зачем они его сдают? Есть 2 вида экзамена IELTS, получается. Есть General English и есть Academic. Получается, General – это для того, чтобы иммигрировать в Америку, либо в Британию, например. А получается, академический – это для того, чтобы обучаться в зарубежных вузах. Получается, чаще всего академически сдают либо выпускники школ, либо выпускники бакалавриата для магистратуры. А с чего вообще начать подготовку? К этому тестированию. Я бы сказала, что изначально нужно узнать свой первоначальный балл IELTS, получается, написать пробный тест, и потом уже от своего изначального уровня пытаться оттолкнуться, узнать свои слабые стороны, узнать, какая именно из секций приносит больше всего сложностей, и получается, именно над ней и работать. Ну хорошо, а ну что сделать в процессе подготовки все-таки, Асель, вот главный упор? Я бы сказала, нужно очень хорошо ознакомиться с своими форматами экзамена, потому что люди, которые просто изучают английский, они очень редко, например, изучают слова специальные для того, чтобы писать графики. А это одна из самых важных, как бы, частей в IELTS. Получается, нужно именно подготовить хороший вокабуляр, слова для IELTS, и плюс хорошенько ознакомиться с форматом, чтобы, ну, как не впасть в ступор, когда будете сдавать экзамен. А вообще лучше как готовиться? С преподавателем, либо можно самостоятельно? Я бы сказала тоже, вот, от изначального уровня зависит, потому что по 9-бальной шкале, если у человека меньше 5, получается, я бы сказала, достаточно, ну, слабый такой английский, я бы лучше готовилась с преподавателем, потому что преподаватель сможет исправлять ошибки, как бы он сможет... Направлять, да, получается. Направленный, да. И помогать именно выбирать путь. В то время как, если выше 5, то, я думаю, можно будет и продолжить и самим обучение, потому что там уже достаточно хороший уровень, как бы, английского. Зель, ну многие считают все-таки, что тест наверняка нелегкий. И вот советы для тех, кто, может быть, немного переживает перед экзаменом. Я бы сказала то, что нужно прямо начинать готовиться заранее, потому что очень много кейсов, когда люди приходят, ну, за 2 недели до экзамена, за месяц до экзамена, им нужно очень быстро подготовиться. И, конечно, можно подготовиться, но это очень сложно, это очень много времени занимает и усилий очень много занимает. Получается, я бы сказала то, что лучше медленно, хорошим темпом заниматься в течение, ну, нескольких месяцев, может быть, нескольких лет, если достаточно плохой английский. Но IELTS, Зато получается, лучше хорошенько заранее подготовиться, вместо того, чтобы пытаться как бы быстро поспешить и сдать экзамен. Спасибо, Аселя, большое за интересную беседу. Увидимся, я думаю, в скором времени. Ну а сейчас настало время предоставить эфир нашим балапанчикам. Thank you.
Парадокс – это такое понятие. Думаю, это вид спорта, но не знаю, как, что это такое. А что такое плохой человек? Парадокс – это когда переносит булочки. Чтобы он не плавал, куда попало. Ну, чтобы они не уплыли очень далеко, если они куда-то должны, а без паруса они никуда вот не уплыли на море от города или от чего-то. Чтобы он плыл, воздух толкал, что ветер, потому что его дувает парус, и корабль плывет. Из крыши там идет электричество. Шло электричество, и был в доме, или в садике, или в школе свет. Чтобы ловила связь на Wi-Fi. Чтобы интернет был хороший, связь ловила, и никогда ничто не глючило. Ну, все равно же глючит будет, если антенна плохая. Thank you.
Скоро в столице состоится премьера шедевра американского хореографа Уильяма Форсайта «Посередине, чуть выше». Увидеть всемирно известный спектакль зрители смогут 4 и 5 ноября в исполнении артистов театра «Астана-балет». Уильям Форсайт впервые поставил этот спектакль в 1987 году. Премьера состоялась в Париже и произвела революцию в балетном искусстве. С тех пор невероятно сложные и смелые элементы постановки продолжают поражать зрителей со всего мира. Этот календарный год мы заканчиваем активной постановочной работой и также показом наше искусство за рубежом. Мы сейчас готовимся к постановке известного хормейстера, один из мировых шедевров 20 века. Внимание привлекает не только название спектакля, но и его главная идея о безграничности человеческих возможностей. Чтобы верно ее донести, артисты каждый день репетируют постановку в стенах театра. Оттачивать свое мастерство труппе помогает французский хореограф Яник Пьер Бокуин. Я целую неделю буду проводить мастер-классы в этом театре. Сейчас мы отрабатываем координацию, динамику, высокий прыжок и быстроту. Актеры очень стараются, постановка нелегкая, поэтому всем артистам нужно выложиться на все 100. Готовится к премьере и балерина Айжан Мукатова. Девушка отмечает, профессия всегда обязывает быть в хорошей форме, поэтому она каждый день проводит на репетициях. Но самое главное – оправдать надежды зрителей. Это до сцены какое-то волнение, ты не знаешь, как это все произойдет. Ну, поэтому мы готовимся каждый день, потому что сцена, ты когда выходишь, твое тело физически должно быть подготовлено настолько, что она может быть непредсказуемая, может быть что-то там произойти, но ты должен ко всему быть готов. Но когда ты выходишь на сцену, это как-то, я не знаю, ты переключаешься в другой мир. Бельгийский хореограф Рикардо Амаранте не сомневается. Артисты «Астана Балет» достойно представят новый спектакль. Я работал вместе с Уильямом Форсайтом в Нью-Йорке. Этот спектакль помог артистам стать сильнее, крепче и профессионально вырасти. Композиция Тома Уильямса сложна тем, что она заставляет выйти за пределы своих возможностей. Но артисты не должны ничего бояться. Театр «Астана-балет» поднимает на новый уровень хореографическое искусство страны. Подтверждение этому – масштабные планы на следующий год. Известные хореографы Борис Эйфман и Никола Фонте поставят свои спектакли в стенах этого храма Мельпомены. Также в 2018 году труппа театра отправится на гастроли в Бельгию и примет участие в международном культурном форуме в Санкт-Петербурге. Камила Тастамбекова, Бахтияр Айтхожин, Жан Акун, Астана. Айжан Нурмагомбетова, певица, заслуженная артистка Республики Казахстан, на профессиональной сцене с 1978 года, солистка «Казахконцерта», лауреат 12-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Москве, лауреат национальной благотворительной премии «Алтын Жирек», победитель музыкальной премии в номинации «За вклад в развитие казахстанского шоу-бизнеса». Доброе утро, Айжан, спасибо вам большое, что сегодня пришли к нам. Доброе утро. Давайте поговорим о том, что вот недавно совсем 16 сентября состоялся ежегодный, всеми любимый фестиваль «Алматы. Моя первая любовь». Расскажите, пожалуйста, немного о нем, что вас связывает с этим фестивалем и как в этом году он прошел? Ну, прежде всего, хотелось бы поздравить с днем рождения моего сына, который... Еще одна дата перед 16-м, 15 сентября. Я поздравляю всех дев с днем рождения и, конечно, своего сына. Прошедшим днем рождения. Мы присоединяемся и поздравляем. 16 сентября прошел фестиваль «Алматы. Моя первая любовь». Что может связывать с этим фестивалем? Наверное, только самые приятные воспоминания, потому что это связано с нашим городом. Я всегда говорю, что я все-таки уроженка Кустаная и Кустанайской области, но если сказать, что вот у меня, я там только первый и второй класс, и у меня остались воспоминания только о моей первой учительнице и о прекрасной природе, как в средней полосе России, это прекрасные березы, озера, то с 9 лет я живу в Алматы, и это моя вторая родина, и самое, это моя юность, это мое даже тоже детство, это школы, поэтому Алмата, это, я не знаю, это как, я не знаю, тоже как мама. Mm-hmm. Если моя родина мне как папа,
то Алма-Ата – это моя мама. И поэтому вот... А фестиваль, долгожданный фестиваль, который мы всегда ждем как праздника. Я всегда думала, а что же петь, что мы будем? Ну, вообще-то, честно говоря, организаторы сами выбирают нам репертуар. И когда сказали, что я буду петь стильный оранжевый галстук, я сказала, как? Это мужская песня. Они говорят, ну, это революция в стиле. Так что вот революция в стиле, это были мы с Олежкой Гостевым. Кто еще выходил на сцену, Айжан? Расскажите, пожалуйста, кроме вас, кроме Олега. Я думаю, что выходили все наши казахстанские звезды, и юные, и взрослые. И в этом году легендарной группе «Дос Мукасан» 50 лет их творческой деятельности, поэтому, конечно же, и они... Те, которые сделали революцию, когда-то перевернули казахстанскую эстраду, как «Битлз» в свое время. Айжан, расскажите, пожалуйста, о вашем турне. Ежегодно вы делаете турне весной и осенью. В этом году вы посетили не только крупные города Казахстана, но также были в глубинках, в аулах. Расскажите вот об этом. Ну, я хотела сказать, что турне – это я не одна. Я в составе казах-концерта, я солистка казах-концерта. Мы как в старое доброе время. Если вот сказать, что почти 40 лет на сцене, на казахстанской эстраде, да, то из них можно поделить. И самые лучшие гастроли это были в то время, когда я училась в университете. Это КазГУ и в эстрадной студии, это 7 лет. 7 лет были гастроли. Я, как солистка программы «Варьете», мы гастролировали. Это были только Прибалтика, это была Рига, это Юрмала, это Ленинград, это Москва. Но в 85-м году, в этом году, кстати, фестиваль в Сочи, молодежный фестиваль. Я участница 12-го Всемирного фестиваля молодежи студентов в Москве. И это был, ребята, 85-й год. Кто-то из вас родился, кого-то еще и в проекте не было. И вот после 85-го года, когда я оттуда вернулась лауреатом, я с 85-го года, 12 лет до 97-го, была солисткой ансамбля «Гульдер». И, ребята, я могу сказать, вот это были турне. Потому что эти были турне не только за границу, но это были турне. Нам всегда говорили, мы обслуживающий персонал, то есть мы ездили с концертами. В общем, не только по крупным городам, мы были там, где не ступала нога человека. Мы иногда были в шикарных отелях за границей, в крупных городах, но мы ночевали и в шоферских гостиницах, и перемещались мы на автобусе, и зимой, и летом были гостиницы. Вот это были турне. Наш казах-концерт, в составе которого наш великолепный директор, наш лауреат государственной премии, народный артист Алтынбек Оразбаев, наши народные артисты Роза Рымбаева, Сара Тыныштыгова и заслуженные артистки, такие как я, как Багдат Самединов, все. И еще молодежь, группа «Меломен», Алишер Карим. Мы все совершаем вот такие турне, потому что мы должны не забывать, как говорила народная артистка Роза Тажибаевна Багланова, вы должны обслуживать население. И поэтому мы ездим с такими концертами. И это на сей раз были города Уральск и Атырау. И все, что к ним прилегает. Я думаю, что мы все районы все это объездили, поделившись на 4 группы и давая гала-концерты уже в городе в Атырау и в Уральске. Как люди встречают там вас? Великолепно, скажите, великолепно. Потому что артисты их не балуют. И ездят туда только на тои. Ездят к ним только когда за большие деньги и ездят на дни города. Вот это бывает в крупных районных центрах или в больших городах. А в глубинке народ не может себе позволить, ведь и только по телевизору. И поэтому большая, я думаю, для меня нет разницы, большая сцена или маленькая. И я езжу к ним в тех костюмах, в которых выступаю во Дворце Республики. Я думаю, это самое прекрасное. Да, это здорово. А был экстрим какой-то или забавные случаи? Вы уже, наверное, наслышаны, потому что не зря задали этот вопрос. Да, был экстрим. Надо не забывать, что в это время были очень сильные дожди в городе Уральске и Уральской области. И именно этот район, там, где был паводок и где дорог не было, он попался мне. Наверное, потому что я не знаю, наверное, потому что у меня мужской характер. И потому что я, наверное, как это говорят, ну, я же как это экстремальная такая женщина. Ну, в общем, концерт состоялся на следующий день. Мы приехали в час ночи, а концерт должен был быть в 7. И в 10 часов утра был концерт. И я вам могу сказать, ребята, от того негатива, с которым, от той тяжести, от того, что нам было очень грустно, страшно даже временами, да, от этого всего ничего не осталось, потому что зритель, прекрасный зритель, умыл нас, как родниковой водой, своим вниманием, теплотой и вот той энергетикой, да, что мы на следующий день как будто в роднике искупались. Так было. Здорово. Айжан, в этом году на телеканале «Хабаровск» состоялся замечательный детский конкурс. Вы там, можно сказать, случайно стали организатором этого события. Расскажите об этом фестивале поподробнее нам. Мы тоже хотим узнать, что же там было. Ну, прежде всего, хотела сказать, что я не случайно оказалась там и не случайно я попала, потому что, знаете, ребята, у меня «Алтын жүрек». «Алтын жүрек» – это, наверное, та награда,
которая для меня дороже, наверное, всех наград. Знаете, это оценка твоего труда, который ты делаешь бескорыстно. То есть нечетное количество выступлений в детских домах, в домах детей-инвалидов, это и перед афганцами, это перед ветеранами войны, и даже в домах престарелых, понимаете? И вот этот труд когда-то был оценен, и вот так же я еще очень долго, часто и много заседаю в жюри. Я жюрю. И особенно на детских конкурсах. А все знают, что это прекрасно, знают, что это совершенно бесплатно. И поэтому... И это очень большой труд. Да, я была в составе одного жюри. Но, между прочим, могу сказать, что жюрю я справедливо. И поэтому, когда я появляюсь и прохожу в жюри, мне приятно, когда в зале сидят родители, они начинают хлопать, потому что они понимают, если Айжан Нурмагомедова здесь, значит, все будет справедливо. Все будет честно. И вот так, случайно побывав на одном конкурсе, причем прекрасном конкурсе, где были премии, и этот конкурс проводился среди детей с ограниченными возможностями, и были премии, первая премия 500 тысяч тенге, вторая премия 300 тысяч тенге, вы понимаете, там 250 тысяч тенге, и даже финалистам были премии по 100 тысяч тенге, понимаете, и это дети были больные аутизмом, это были... Вы сами с синдромом Дауна, и вот эти дети пели, танцевали, это были незрячие дети, все. И мне так настолько понравились организаторы. И когда организаторы обратились ко мне, чтобы провести такой фестиваль, я сказала «да». Мало того, они подошли и сказали, что фестиваль будет проходить под эгидой строчек из моей песни «Бахат теген сенің бала күндерім». Вот так я там оказалась. Но я поняла самую главную свою миссию в этом фестивале. Это отбор детей талантливых. Заявок было 300. Из них нужно было отобрать 20. Мы отобрали 25, потом 27. И в конечном итоге моя миссия заключалась в том, чтобы вызвать всех звезд в один день, в один вечер, заставить их поделиться своими минусовками самых популярных своих хитов и сделать так, чтобы эти дети спели с ними в финальном концерте, который снимался на канале «Хабар» и был показан именно 1 июня в День защиты детей. Здорово. Спасибо вам за такой труд. Я хотела спросить, расскажите о своих планах на ближайшее время, на осень. Будет ли еще одно турне? Чем порадуете зрителей? У нас это, возможно, будет еще одно турне, потому что я об этом слышала, потому что об этом говорил Атынбек Ага Оразбаев, что у нас будет еще одна вылазка такая, наверное, уже где-то в Караганду, Карагандинскую область или куда-то, чтобы не сглазить. И, кстати, мы после этих гастролей, мы все эти артисты, мы, которые там бываем, мы становимся как одна семья и начинаем скучать друг по другу. Да, должно быть так. А вообще, если о планах рассказывать, есть такая хорошая пословица, я ее не перестаю повторять, о том, что хочешь рассмешить да. Всевышнего, расскажи о своих планах. Нет планов. Пусть все идет так, как идет. Но, конечно, есть желание, есть мечта провести свой юбилейный концерт. Ну, мы желаем, чтобы обязательно она сбылась. И я думаю, нашим телезрителям в это доброе утро будет приятно услышать от вас несколько хороших слов и пожеланий. Пожалуйста. Ну, что можно пожелать нашим телезрителям? Дорогие земляне, дорогие казахстанцы, я желаю прежде всего вам здоровья, и еще раз здоровья. Пусть наше старшее поколение будет рядом с нами, задержится еще подольше, чтобы мы подольше почувствовали себя детьми. Пусть наши дети не приносят нам проблем, ну и пусть наши концерты будут приносить вам только радость. До новых встреч. Спасибо большое. Хорошего дня. Спасибо вам большое. Дорогие телезрители, ну а сейчас вашему вниманию интересный материал от наших корреспондентов. После каждого сеанса Николай Максимов аккуратно складывает черные камни. Как ни странно, но это один из основных инструментов его работы. Николай отнюдь не коллекционирует их и даже не занимается огранкой. С их помощью мужчина делает массаж, а точнее, помогает человеку оздоровить организм. Такая процедура даже получила свое название – стоун-терапия. Стоун-терапия – это вид массажа камнями, который произошел от слова «стоун», то есть камень. Массаж появился этот 1500-2000 лет до нашей эры. Первое начало его было в Месопотамии. Спросом пользовался это в восточной медицине. В стоун-терапии в основном используют морские, мраморные и полудрагоценные камни. Однако наибольшей популярностью пользуется базальт, так как он имеет свойство медленно отдавать тепло. Ими надо работать горячими. А белые камни – это мрамор. Ими холодными надо работать. А холодные камни, то есть их применяют чередуя. То есть холодными работаешь по мышцам, кровь уходит глубже. А горячими, то есть, получается, кровь, ты туда-сюда ее выводишь. И за счет этого улучшается кровообращение
В этом кроется их магическая сила. Отшлифованные водой и согретые солнцем, такие камни – источник природной энергии. Каждый специалист выбирает для процедуры разные минералы и горные породы. Мастер обращает внимание не только на их разновидность, но и на размер и цвет. Все зависит от эффекта, который необходимо достичь. Николай Максимов проводит сеанс по классической схеме. Сначала он нагревает камни в специальной установке до 50 градусов. Затем на тело человека наносит теплое масло и только после этого их раскладывает. По словам мастера, камни размещаются в определенной последовательности на специальных биологических точках организма. В среднем такой массаж длится от 45 минут до 1,5 часов. Стоун-терапия, она улучшает кровообращение, снимает мышечные боли, повышает уровень тепла в организме, повышает иммунитет, выводит лишнюю жидкость из организма, выводятся токсины, очищаются поры, выводятся шлаки. По словам специалистов, стоун-терапия – уникальная оздоровительная процедура. Она требует индивидуального подхода и несет в себе массу положительных впечатлений. Однако не стоит забывать, что для лечения болезни при помощи стоун-массажа прежде всего необходимо проконсультироваться с терапевтом. Айман Кай, Алекс Видовский, Жанаткун. Программа «Жанаткун» завершилась. Пусть этот день принесет вам только приятные встречи. И не забывайте, что все зависит от вашего настроения. Пока, увидимся!